merchant bank recently advertised for new graduates to fill positions as trainee analysts. 230 people applied. Of these, 127 had math as a component of their degree, and 89 had economics as a component of their degree. Only 45 had neither math nor economics as a component of their degree. How many must have had both math and economics as a component of their degree? Бізде енді барлығы 230 адам. Мына жерге Вен диаграммасын жасасақ, мынандай осындай. Мына бізде math, одан бізде 127 адам. Мына бізде economics 89 адам. Одан кейін бізде мынандай нәрсе бар. 45. Only 45 had neither math nor economics. Яғни екеуі де емес. Енді бізге қанша адам математиканың ортасын табу керек үшін X-ті. Қайсысы математиканы да экономиканы бірге алды. Ол үшін біз 235-тен 45 азайтамыз. Сол кезде 185 болады. Сонда біз математиканы да таңдаған және не бар емес пе? Экономиканы таңдаған еще екеуін қосқанда қанша адам, мысалы қараңыздар. Математиканы чисто математиканы таңдаған, плюс чисто экономиканы таңдаған, и плюс чисто дегенде екеуінде таңдаған осы үш группа людей бар ғой. Мысалы math, economics и math, economics. Осы үшеуін қосқан кезде 185 адам болды, короче. Енді ол жерде былай тұр, қараңыздар. Бізде математиканы таңдағанда 127, ал экономиканы таңдағанда 89. Бұлардың ішінде екеуінде таңдағандар барақа. Сол үшін екеуін қосамыз. Екеуі бізде 216 болады. Осы 216-да бар ғой, біз. Екеуінде таңдағадан бар ғой, соларда 2 рет санап кетті. Сонда 216-дан біз 185-ті азайтамыз. Сонда 31 адам болады. Осы 31 адам бізде math'ті да, economics'ті да таңдаған адамдар болып саналады. Сонда дұрыс жауап бізде B варианты. A board game consists of the following components: 1 playing board, 50 question cards, 6 playing pieces, 40 money tokens, 12 bonus tokens, and 2 dice. The producers of the board game have all the component parts manufactured separately and sent to their warehouse, where they box them up and send them to retailers in cartons of 8 complete games. In their warehouse, they have 98 playing boards, 5,000 question cards, 1,000 playing pieces, 5,000 money tokens, 1,000 bonus tokens, and 300 dice. What is the maximum number of cartons of 8 games they can dispatch from their warehouse? Енді біздің нарының складтарында айтып тұрған, мысалы 98 playing board, 5000 question card. Солардан біз қанша overall геймді, бокста board геймді жасайтынымыз есептейік. Мысалы бізде складта 98 playing board керек, бізге бір ойынға бір playing board керек. Сонда playing boardтарды бізде 98 құрта аламыз. 98 ойын жасай аламыз. Енді 5000 question card бар, бір ойынға 50 question card керек, сонда одан 100. Біз 100 ойын жасай аламыз. 1000 playing pieces, 6 playing pieces, сонда біз 166. Осы playing piece'термен біз 166 ойынға дейін жасай аламыз. Потом бізде 5000 money tokens, ол бізде 40. Бір ойынға бізге 40 токен керек. Сонда біз олармен 125 ойын жасай аламыз. Мынау бізде мысалы playing board, now question card, now playing pieces, now money tokens, bonus tokens бізде 1000 складта 1000 бонус токен бар. Бір ойынға 12 бонус токен керек қой. Сонда біз бонус токендарды 83 ойынға жарата аламыз. И 300 dice 150 ойынға. Енді бізге әр ойында барлық пистар керек қой. Барлық компоненттер керек. Сондықтан біз максимум 83 ойын жасай аламыз осы. Өйткені барлығында 83 бар. 84-ші ойын жасау үшін бізде уже бонус токен жетпейді, короче. Сонда 83 ойын жасай аламыз. Енді бізде бір картонда 8 ойын керек қой. Сондай қанша картон жасай аламыз? 83-тің ішінде бізде қанша 8 бар? 18 бар да. Яғни 10-ды 8-ге өтсек 80 ғой. Қалған 3 ойынды біз уже келесі картонға толтыру үшін тағы 5 ойын керек та. Сондықтан жасамаймыз. Сонда бізде общий осы складтағы заттардан біз
10 картон жасай аламыз. Of 8 games. Сонда дұрыс жауап A вариант. A game, circular counters are moved around the board, which is a 4x4 grid. There are symbols on some of the squares on the board. At one point in the game, the board looks like this. All the circles represent counters which completely cover any symbol on the square that they occupy. Which one of the following diagrams could show the layout of the board, not necessarily viewed in the same direction as above? Бізде енді мына ойын берілген. Сол жерде бізде бір фигуралар бар да. Мысалы осы екі фигура секілді. Енді мына домалақта тұр ғой, сол домалақтардың ішінде бізде фигуралар бола алады. Өйткені мына жерде айтып тұрғандай, all the circles represent counters which completely cover any symbol on the square that they occupy. Яғни мына square осы circle'лар бар ғой бізде қай жерде, сол жердегілер бізде осы символдарды cover жасайды да, короче. Типа жауап тастайды. Осы circle'ларды алып тастаған кезде бізде мына A, B, C, D варианттар бар ғой, солардан бізде қайсысы осы неге келеді? Осы ситуацияға келуі мүмкін бола алады, точнее. Енді мысалы, бірінші естейік. Бізде мына екі символ берілген ғой. Сол екі символ бізде қай вариантта жоқ, соларды сразу мысалға минус айтып тұрсақ. Енді A вариантын көрейік. A вариантында мысалы мына символ ол бізде мына символ болса, мына символ бізде мына символ бола алады. Біз мысалы мына жерде былай үстіп қарап тұрық қой. Мына жаққа мысалы үстіп осындай дайрекшнан қарасақ, бізде тура осы болады, layout болады. Енді енді мына circle'дарды көрейік. Мысалы мына символ бізде төрт бұрыш, мына ақ неде тұруы мүмкін да, осылай. Осылай cover болуы мүмкін. Окей. Енді мына 10 жағында бізде үш бұрыш тұр ғой. Ол бізде мына жерде тұру керек болушы еді. Бірақ бұл жерде ешқандай circle жоқ. Мына жерде біз ондай фигураны көріп тұрған жоқпыз, сондықтан A варианты бізде минус. A варианты минус. Енді B вариантын көрейік. B варианты бізде мысалы мына шестиугольник бізде осы фигура, мына прямоугольник бізде мына фигура болса, осылай арасында мындай бір сызық деген кезде, короче, бір линия, и одан кейін уже мынандай не тұр ғой, фигура тұр. Сондықтан осы екеуін біз осы жерде тұра алады деп айтамыз. Енді мына тік төртбұрыш бізде осы жерде тұра алады, мысалы, мына шестиугольниктің үстінде. Потом одан кейін бір клеткадан кейін үш бұрыш тұр, мысалы, ол мына жерде тұра алады, былай. Осылай екеуінде біз осылай дөңгелекпен мысалы жауып қойсақ болады да. Енді үш бұрыштың бұрышында тағы бір дөңгелек тұр. И бұл жерде тоже үш бұрыш тұра алады бұл. Яғни бұл жерде тоже былай дөңгелек болады. И мына жерде уже біздің фигурамыз тұр. Яғни бізде мына B варианты бар емес пе? Сол жердегі осы үш фигура бар ғой, сол үш фигураны да біз осы дөңгелектермен жауып қоя аламыз да. Сондықтан B варианты бізде could show the layout of the board. Түсіндік қой? Енді B варианты бізде бәріне келіп тұр, бірақ мына C, D варианттарын көрейік. Мысалы C варианты. C варианты бізде былай, C вариантын қарастырайық. C вариантында бізде мына 6 бұрыш, ол бізде мына жерде, тік төрт бұрыш бізде мына жерде. Енді мына үш бұрыш бізде көріп тұрғанымыздай осы дөңгелекпен покрытый. Потом мына тік төрт бұрыш бізде мына дөңгелекпен покрытый. Бірақ мына жерде тік төрт бұрыштың үстіндегі үш бұрыш бар емес пе, осы үш бұрыш. Сол бізде мына жерде тұру керек та. Бірақ ол жерде ешқандай дөңгелек жоқ, және осы үш бұрыштың белгісі жоқ. Сондықтан C варианты тоже минус. Енді D вариантын көрейік. Так, D вариантында бізде мына көріп тұрғаныңыздай мына тік төртбұрыш бізде осы тік төртбұрыш, ал мына шестиугольник бар ғой, алты бұрыш, осы алты бұрыш болу керек еді. Жоқ, былай емес. Бұл бізде былай болу емес. Так, бізде мына біз бұл жерде мысалына бізге берілген бар ғой, как его, layoutты біз былай қараймыз да, осы жақтан. Енді аған біз мына дайрекшнан қарайық. Бұл жерде мына тік төртбұрыш бізде сол жақ үшінші, ол бізде мына тік төртбұрыш алады. Ал мына алты бұрыш, осы алты бұрыш болу керек. Бірақ бізде мына жерде қарап тұрғанымыздай, бізде алты бұрыш мынандай типа былай көлденең жатып тұрған жоқ, былай тігінен жатып тұр да, былай. Осылай жатып тұр. Ал бізге мына былай жату керек та, мысалы. Сондықтан D варианты бізде алғашқы екі фигурасы минусты келмейді.
Енді E варианты бізде мына C варианты секілді мына жер сәйкес келеді. Мына жер сәйкес келеді, өйткені мына екі дөңгелекпен етсе болады. Бірақ мына C варианты секілді осы жердегі үшбұрыш бар, мына жерде ол уже тікбұрышта. Бірақ ол мында тұру керек. Бұл жерде ешқандай үшбұрыш, дөңгелек немесе тікбұрыштың фигурасы жоқ. Сондықтан E варианты да минус. Сонда тек қана B варианты ғана бізге дәл келіп тұр. Сонымен B варианты дұрыс шығады. Which one of the following can be drawn as a conclusion of from the above passage? When serious accidents such as train and plane crashes occur, there are demands to identify and punish those responsible. Companies found guilty of corporate killing. Corporate killing means the company as a whole is held responsible for death. In these accidents could be given huge financial penalties. But the point of punishment should be to ensure that safety systems are excellent and safety procedures are carefully followed. Financial penalties for the company do not have a great impact on individuals within the company. Hence, they do not make them feel a sharp sense of personal responsibility for safety. If the law allowed for jail sentences for the directors of these companies, this would provide the incentive to ensure the best safety systems and procedures. Енді мына мәтінді оқып, менің өзім конклюжнымды құрайын. Мысалы, мен құрған конклюжн мынандай болады. Бізде financial penalties'ің орнына осы jail sentence'ті құру керек. Яғни, осы заң бойынша jail sentence бізде легально болу керек директорларға. Should, мысалы, they should, как его? Financial penalty'дің орнына осы jail sentence'қа ауыстыру керек, типа should. Сондай конклюжнға келе аламын. Неліктен? Себебі мына мәтін бойынша айтып тұр, бізде осы пойыз немесе ұшақтардағы нелер бар емес па? Авариялар, жаңағы crashes, ол болған кезде көптеген адамдардың ол өліміне әкеледі. Бұл өлімдерде бұл уже corporate killing болып саналады. Бұл corporate killing деген жаңағы бір не емес пе? Сол rail service немесе жаңағы plane service'тар бар ғой, жаңағы. Солар как бы полностью компания болып, сол өлімдерге мысалы не болады уже responsible for this, яғни соларға жауапты болады. In these accidents could be given huge financial penalties. Яғни қазір мысалы осылай заң бойынша оларға чисто жаңағы штраф береді. Huge financial penalties. Үлкен бір ауқымды қомақты түрде штраф береді. Бірақ бұл the point of punishment, яғни осы наказанияның несі, смысл, мағынасы бізде мәні also should be ensure to say that safety systems are excellent and safety procedures are carefully followed. Яғни осы жаңағы осы жазалардың мәні бізде общий safety procedures бар емес пе? Жаңағы безопасностьқа бір іс-әрекеттер сол полностью прям 100% орындалғаны, барлығы безопасно болу үшін деген недер салғанда. Бірақ financial penalties for the company do not have a great impact on individuals within the company. Яғни осы бір компанияға деген штраф, сол компанияның ішіндегі жұмыскерлерге бір особо не емес та, андай, как сказать, влиять етпейді, әсерін бермейді да, ондай, жарайды штраф деп нәтиже жазылады мысалы. Hence, they do not make them feel a sharp sense of personal responsibility for safety. Яғни олар компанияға штраф берген кезде өзінің сол өлімдерге қатысты жауапты екенін сезінбейді дейді. Енді if the law allowed for jail sentences for the directors of these companies, яғни егер біз заң бойынша жаңағы осы plane crashes, train crashes бар емес пе, солардың сол plane, trainді жүргізген компаниялардың бастықтары бар ғой, жаңағы глава, короче, CEO, соларды біз алады түрмеге тығайық дейді. Егер сол түрмеге тығу дұрыс болса, жаңағы заң бойынша дұрыс болса, this would provide the incentive to ensure that the best safety systems and procedures. Яғни олар енді түрмеге барғысы келмейді ғой ешкім. Сол үшін отырады да, андай максимал тырысады, чтобы жаңағы crashes, train, plane crashes болмағанына тырысады. И бұдан кейін қандай біз конклюжнға келе аламыз? Financial penalties емес, соны жаңағы jail sentence'пен ауыстыру керек деген should жаңағы ауыстыру, короче. Сондай конклюжнға келе аламыз. Енді соның варианттарын көрейік. Мысалы, A варианты financial penalties should be imposed on companies found guilty of corporate killing. Бұл бізде біздің мәтінге қарама-қарсы. Біз financial penalties емес, jail sentence қолдану керекпіз дейді. And B варианты train drivers and airline pilots should not be held responsible for serious accidents. Жоқ, бізде drivers, pilots жайлы ештеңе айтылмаған. The law should allow for jail sentences for directors of companies which are found guilty of corporate killing. Міне біздің жауап осы. Біз осы жаңа corporate killing'дағы компанияларда просто financial penalties емес, конкретно түрмеге тығайық дейді да, мысалы. Мәтінде сол айтып тұр, C варианты соны айтып тұр. D варианты the point of punishing directors of companies
is to achieve justice for victims of serious train and plane crashes. Жоқ, бізде бұл conclusion емес. Safety systems and procedures are not the direct responsibility of directors of transport companies. Жоқ, сонымен бізде C варианты дұрыс жауап. Which one of the following, if true, would most weaken the above argument? In European countries, the incidence of cancer is higher than in non-European developing countries. This difference in cancer rates cannot be due to a greater genetic susceptibility to cancer amongst Europeans, because statistics show that Europeans who migrate to developing countries decrease their chances of getting cancer, and that those from developing countries who migrate to Europe increase their chances of getting cancer. Since there are major differences in diet between Europe and developing countries, it is reasonable to conclude that the higher cancer rates in Europe are due to certain cancer-causing foods. Енді бізде мына мәтіннің conclusion'ы бізде осы соңғы сөйлем. That the higher cancer rates in Europe are due to certain cancer-causing foods. Яғни бізде Еуропадағы қатерлі ісік, ракпен ауыру шансы көбеюі бізде олардың диетасына, тамақ жегеніне байланысты дейді. Енді оған reason бізде мысалы жаңағы не емес. Бірінші reason бұл бізде Еуропадағы адамдар, именно Еуропадағы адамдар жаңағы ракқа, жаңағы канцерға көп, как сказать, шалдығу шансы көп, именно адамдарға байланысты деген сөз емес. Өйткені ол жерде айтып тұр, мысалы, басқа жаңағы developing countries-тан Еуропаға көшкен адамдар тоже рак ауруымен, рак ауруына шалдығу шансы көбейетті. Ал Еуропаның адамдары жаңағы developing countries-ға көшсе, олардың ракпен ауруы шансы түседі дейді. Мәселен айтылған, бұл бірінші reason. Неліктен типа diet керек, diet бізге reason осы канцерға. Ал екінші reason, since there are major differences in diet between Europe and developing countries, яғни жаңағы Еуропа мен дамушы елдер бар ғой, солардың арасында бізде диеталар әртүрлі дейді екеуі. И осы екі reasonмен біз осындай conclusionға келеміз. Бізге енді мына weaken statement бізде reason мен conclusionға байланысты керек. Conclusion бізде жаңағы айтып тұр, Еуропадағы бізде cancer диетқа байланысты дейді, тамақ жегенге байланысты. Енді бізде weaken қандай болуы мүмкін? Мысалы бір statement болса, ол жаңағы тамаққа байланысты емес, Еуропада басқа нәрсе көбірек басқа елдерден қарағанда. Сол үшін ракпен көп адам шалдығады. Рактың несі қалай ракты біз тамақтың кесірінен емес, басқа бір нәрсе кесірінен көбірек шалдығамыз деген бір statement болса, ол уже weaken statement болады. Өйткені reason бізде осы диетқа ғана нетіп тұр ғой, строить етіп тұр ғой диетпен, тамақпен деген секілді. Ал егер тамақ емес, басқа бір нәрсе бізде reason деп айтса, онда уже все, ол weaken statement болады. Сондықтан сондай statementті көрейік. Мысалы, A варианты, diet is not a major cause of cancer in developing countries. Бізде developing countries-та айтып тұр ғой, cancer азырақ деп тұр ғой, сондықтан біз A-ді weaken деп ала алмаймыз. B варианты, Southern European countries have far few lower cancer rates than countries in Northern Europe. Бұл бізде немес, irrelevant, өйткені біз как бы in European countries деп салып не тұр ғой, типа южный немесе жаңағы северный емес. Stress is a contributor cause of cancer and Europeans experience higher than average stress in their daily lives. Міне мысалы осы біздің weaken statement болады. Мысалы D вариантын көрейік. And the diet is a contributory cause of many other health problems besides cancer. No, people who migrate from developing countries to Europe are relatively young and healthy. Weaken емес. And C варианты не үшін бізде weaken? Себебі бізде айтып тұр ғой. Stress is a contributory cause of cancer. Яғни бізде стресс үшін адамдар жаңағы ракпен ауыру мүмкін еді. And Europeans experience higher than average stress in their daily lives. Яғни Еуропада тұратын адамдар бізде басқалардан қарағанда higher than average, яғни средний значениеден қарағанда көбірек стресс алады дейді күнде мысалы. Сондықтан осы стресс үшін мысалы адамдар Еуропада көп ракпен ауыру мүмкін да. Енді бұл бізде не үшін weaken? Себебі бізде мәтіннің reason'ы тамақ туралы айтып тұр ғой, тамақтың кесірінен бізде рак, алмады дейді. Бірақ C вариантында бізде айтады, жоқ, тамақ емес. Тамақ емес дегенде стресс осындай бізде мысалы рактың несі мүмкін мысалы. Cause болуы мүмкін. Сондықтан C варианты бізде weaken statement, және C варианты дұрыс жауап. Shows the positions of three ornithologists on a map. The squares on the map are 1,000 meters along each side. The ornithologists are trying to find an injured falcon which is carrying a radio transmitter. Each ornithologist has a radio tracking device. The direction finding part of the trackers is not working, but the signal strength gives an indication of the distance to the bird.
The ornithologists have the following information about the distance from themselves to the bird. Gordon, signal strength more than 500 meters and less than 2000 meters. Helen, more than 100 meters and less than 2000 meters. Ingrid, more than 1100 meters and less than 1800 meters. At which one of the following grid points could the bird be located? Енді бізде не берілген? Бізде 3 адам берілген: Gordon, Helen, Ingrid. Олардың бізде signal strength берілген. Неліктен signal strength? Себебі айтып тұр: Direction finding part is not working, but the signal strength gives an indication. Сондықтан енді біз енді қаяқта екенін білмейміз ғой. Сондықтан варианттармен жұмыс істейміз. Мысалы, бірінші A вариантын көрейік. A варианты бізде айтып тұр 22:07. Значит, мына құс, Falcon бізде осы жерде. Енді мына 3 информациямен сәйкес келсе, онда A вариант дұрыс болады. Көрейік, мысалы, Gordon 500 метрден жоғары, 2 метрден төмен. Енді ана squares on the map are 1000 meter long қой. Яғни бір линия 1000 метрда. Сонда ана бірінші не информацияға сәйкес келеді. Себебі 1000 метр 500-ден үлкен, 2000-дан төмен. Енді Helen бізде былай. Осы не Falcon мен Helen'ның бізде несі? Ара қашықтығы бізде 1000 тубрасы 2. Пифагормен есептесек 1000 тубрасы 2 болады. Ол бізде 2000-нан төмен. Неліктен? Себебі 2000 дегеніміз ол бізде 1000 көбейтілген 2 ғой. Ол бізде 1000 көбейтілген тубрасы 4 болады да. Енді тубрасы 4 тубрасы 2-ден үлкен болған үшін less than 2000 meters деген тоже келеді. Яғни екінші информациямен сәйкес келіп тұр. Енді Ingrid пен біз Falcon арасы мынау, ол тоже самай 1000 тубрасы 2. Енді ол 1800-ден аз болу керек. Енді тубрасы 2 ол бізде 1.49 анау бірнәрсе, короче. Ол енді 1500-ден төменде, короче. Ол значит 1800-ден точно төмен. Сондықтан 3 информацияға да келіп тұр. Сонда мысалы A варианты бізде дұрыс жауап. Енді B вариантын көрейік. 21:06 мысалы осы. Бұл енді бірінші информациямен сәйкес келгенмен, уже екінші информация сәйкес келмейді, себебі less than 2000 болып тұр ғой. Бірақ уже 2000 болып тұр, сондықтан B варианты келмейді. 22:05 мына жерде мысалы, бұл Ingrid пен точно 1800-ден үлкенде арасы, сондықтан келмейді. 24:07 ол мына жерде. Оны Gordon'да бізде 2000-нан, так, мысал қараңыздар, Helen мен неге сәйкес келіп тұр, Ingrid'қа 2000-нан да 1800-ден төмен, так, 24:07. Енді Gordon'ны есептейік, мысалы. Так, мынау бізде 2000, арасында Gordon мен мына точка бар ғой, арасы 2000. Ал мынау болса 1000 метр. Енді бізге осы дистанцияны білу керек біз ғой. Мына дистанцияны. Бұл дистанция бізде тубрасы 5 миллион. Ал бізде 2300 немесе 200 нәрсе. Ол үшін 2000-нан жоғарырақты. Айтып тұр бізде Gordon'да айтып тұр, less than 2000 тұр, сондықтан 24-те бізде минус. Енді 23:07 деген мына жер. Ол бізге енді айтып тұр, Ingrid бізде more than 1100 meters деп тұр ғой. Ана жерде уже несі, екеуінің арасы 1000 метр болып қалады да. Ол уже more than 1100 meters деген келмейді. Сонда E варианты да минус. Енді тек қана A варианты ғана сәйкес келіп тұр, сонда дұрыс жауап бізде A вариант. The table below shows the cumulative percentage distribution of salt consumption in England in 2004. Assuming equal numbers of men and women in the population, what percentage of all people consumed above their recommended level of 6 gram per day? Give your answer to the nearest 1%. Енді бізде recommended level 6 gram per day ғой. Яғни бізге общий population'да мысалы кім 6 грамнан көп қолданғаны керек қой. Енді бізге кім 6 грамнан көп қолданғаны есептеу үшін біз просто үйсек болады ғой, мысалы. Кім 6 грамм немесе одан төмен. Яғни recommended level'ды кім сақтады, сол процентта есептесек, одан overall 100% айтсақ, онда біз кім содан жоғары алған есептей аламыз ғой. Енді соны көрейік, мысалы. Бізде айтып тұр, мысалы, мен 6 gram or less бізде 11%. 1% дегенді есептемесек болады, мысалы 11% деп алсақ болады. Неге? Себебі 1% осы 11%-ның ішіне кіріп кетеді. Өйткені мысалы қараңыздар, мысалы 9 gram or less уже 44%. Барлығын қосқан кезде бізде 100% болу керек емес. 100%-дан не өкетеді? Бұл просто уже cumulative percentage қой. Сондықтан 6 gram or less дегенді 11%, және де women'да 30%, осы екенін есептесек болады. Ол бізде 40.1 ғой. Енді осы 41 точнее, 41. 41%. Енді біз айтып тұр ғой, assuming equal numbers of men and women. Яғни екеуінде де
бірдей XX не адамдарда, короче, количество людей. Енді оны біз overall population'ның, яғни осы процентті екіге бөле салсақ болады ғой, өйткені екеуінде де бірдей адамдарды, бірдей сан адам. Сонда бұл 20,5%. Яғни overall population бар емес пе? Екеуінде де бірдей адамдар ғой, сондықтан overall population біз екіге бөле салсақ, 41-ді екіге бөле салсақ болады да. Сонда overall population болса what percentage of all people? Бізде 20,5% consumed the recommended level of 6 gram per day. Енді бұдан жоғары дегеніміз уже 100-ден осыны азайтсақ 79,5 қой. 79,5%. Бұл бізде уже, яғни бізде 79.5% of all people consumed above the recommended level of 6 gram per day. Енді бізге give your answer to the nearest 1% қой. Енді 79,5 уже 5 болғаннан кейін ол уже 80-ге өткізеді. Nearest 1% болған үшін. Сондықтан D варианты біз 80%, және D варианты дұрыс жауап. Which one of the following uses the same method as that above? Бұл бізде parallel reasoning-ға ұқсас сұрақ. A software manufacturer wants to fit some computer programs on 2 GB disks. Here are orders the programs in order of decreasing size and places the next programs to be saved in the first available disk that can take that program. Енді осыған ұқсас бізде қайсысы бізде same методы қолданғанын осы варианттардан көрейік. A варианты, a plumber is using length of pipe 12 feet long and wishes to cut some length. He looks at the combination of lengths to add up to 12 feet and cuts this length first. Бұл бізде бірізін методқа келмейді, себебі бізде айтып тұр. Here are orders that programs in order of decreasing size. Яғни ол бірінші ең үлкенін, потом ең кішкентайын деп былай decreasing бар емес пе? Соған байланысты не деді? Бізге осы метод керек. B варианты көрейік, a plumber жаңағы A, B, C, D, E варианттарында бірінші сөйлем барлығында бірдей. Here orders the length of in descending order and cuts the next length from the first available pipe that is long enough. Міне мысалы біздің методқа осы ұқсас келеді. Енді C вариантын көрейік. He takes the length in the order listed and cuts the next length from the first available pipe that is long enough. The order in the order listed. C варианты мысалы келмейді. D варианты, a plumber is using length of pipe 12 feet long and wishes, okay, he alternately cuts the longest and shortest pieces still needed from the first available pipe, which is long enough. Now, he alternately cuts the longest and shortest деген біздің методқа келмейді. E варианты, he orders lengths in ascending order, яғни ол уже өсу несін қолына отырды. Ол бізге керек еместі, бізде descending size. Сондықтан E варианты да келмейді. Сонымен бізде біздің методқа сәйкес келетін тек қана B варианты. Және B варианты дұрыс жауап. Which one of the following is the best statement of the flaw in the argument above? The problem of insect pests on crops is a difficult one and is often solved by spraying crops with pesticides. However, there are many other insects which survive by feeding on the pests that we are trying to kill. The pesticides also kill these insects. It would be better to stop wasting money on pesticides and let other insects control the problem of pests for us. Так. Бізде енді мынандай нәрсе бар да. Мәтіннің conclusion'ы бізде осы соңғы сөйлем. It would be better to stop wasting money on pesticides and let other insects control the problem of pests for us. Бізде мәтін не туралы? Осы pest пен pesticides туралы. The problem of insect pests on crops is a difficult one. Яғни осы огородта жаңағы не емес пе, осы агрокультура бар емес пе, сол жердегі проблемалардың бірі осы insect pest'ті. Енді оны біз шешу үшін біз айтады spraying crops with pesticides. However, there are many other insects which survive by feeding on the pests that we are trying to kill. Яғни бізде осы біз insect pest бар ғой, соны жаңағы spraying pesticideспен шешеміз ғой, жаңағы өлтіреміз де. Бірақ жаңағы кропта бізде many other insects, яғни басқа да бір нелер бар, жаңағы насекомалар бар. Олар жаңағы біз өлтіруге тырысқан песттарды өздері жейді жаңағы. Енді айтып тұр, the pesticides also kill these insects. Яғни біз шашқан жаңағы спрейлар бар ғой, pesticides, жаңағы many other insects бар ғой, соларды да өлтіреді. Енді айтып тұр, it would be better to stop wasting money on pesticides and let other insects control the problem of pests for us. Енді бізде бұл мәтіннің қателігі неде? Бізде conclusion айтып тұр, мәтін бізде былай құрылғанда, осы
insect pest бар, оны біз былай осындай spraying pesticidпен шешеміз. Бұл жаңағы біздің insect pest бар ғой, соларды жаңағы many other insecттар өлтіреді, соларды жейді, короче. И біздің пестицидтар осы many other insecттарды да өлтіреді. Енді осы үшін it would be better to stop wasting money on pesticides, яғни біз жаңағы пестицидқа ақша құртпай, просто жаңағы кропта басқа other insect бар ғой, солар біздің песттарымызды жей берсін, солар өздері біздің кропты өздері контроль ете берсін дейді да. Енді біздің қателігі бізде не? Осы мәтіннің қателігі неде? Өйткені мына many other insect бар ғой, солардың жаңағы insect песттарды жеуі бізде үшін мына кропты контроль ұстауы бізде пестицидтарды қолданғаннан қарағанда не эффективнее болуы мүмкін. Яғни бізде пестицидтарды қолданғанымыз бізде по-любому лучше болуы мүмкін да, эффективность жағынан. И мәтіннің қателігі осы да, бізде андай reason берілмеген. Неліктен біз инсекттар бар ғой, басқа инсекттар соларды жаңағы песттарды жеуге рұқсат беріп, жаңағы соларды кропты контроль жасауға не үшін оларға біз тастау керекпіз? Reason берілмегенде бізде пестицидтарды қолдану хуже екенін туралы reason берілмеген. Сол үшін бізде қателік осы да. Бізде жаңағы пестицидтарды қолдану let other insects control the problem of pests for us деген solutionнан эффективнее, жақсырақ, better болуы мүмкін да. Вот flow. Енді соны варианттардан іздейік. Мысалы, A варианты. It ignores the fact that pesticides may be more effective at controlling the problem than these other insects. Міне біздің жауап осы. Flow мәтіннің қателігі осы да, жаңағы айтып тұр ғой мына. It ignores the fact that pesticides may be more effective. Яғни біздің уже қолданып жатқан solution бар емес пе? Spraying crops with pesticides may be more effective at controlling the problem than these other insects. Міне A варианты осы біздің flowға келеді. Бірақ B, C, D көріп шығайық. B варианты it fails to consider the other problems that are associated with pesticides. Жоқ, бізде бұл бізде flowға келмейді, уже бұл supportқа келеді, мысалы. C варианты it fails to establish that there is a positive benefit offered by allowing the insects to control the problem. Бұл да бізде flow емес, supportқа келеді. It does not establish that there are any problems for the crops presented by these other insects. No. E варианты it offers no explanation to justify the statement that pests on crops present a problem. Жоқ, бұл вообще irrelevant. Біз бұны ені біз нетпеу керекпіз да, жаңағы explanation керек емес, ол бізге біз бұны как данные должны принимать. Жаңағы бізге мәтінде премис ретінде беріледі ғой, біз оған андай нетпеу керекпіз да, ол шын ба деген секілді. Жоқ, ол бізде керек емес. Біздің reason мен conclusion келмейді да, ол бізде премис берілген. Премис всегда дұрыс та, короче. Енді сондықтан A варианты бізде дұрыс жауап. Which one of the following most closely parallels the kind of reasoning used in the passage above? There was a time when the economic situation demanded that the government either had to support the currency directly in the foreign exchange markets, or else it had to raise interest rates. However, it could not raise interest rates because that would have been political suicide. The government therefore had to support the pound, costly though it turned out to be. Бізде мына мәтінді осындай не келе аламыз да, структураға. Біз айтып тұр. There was a time when the economic situation demanded that the government either had to support the currency directly in the foreign exchange markets, or else it had to raise interest rates. Яғни, government either had to support the currency or raise interest rates. Бізде енді айтып тұр, осындай структураға келтірамыз. Бұны A or B. Бізде осындай екі вариант болу керек. Бұл структураның бірінші сөйлемі. However, it could not raise interest rates because that would have been political suicide. Raise interest rates бізде B ғой. Сонда no B, could not be. The government therefore so A. Бізде уже A таңдау етпізді. Therefore had to support the pound. Яғни support the currency directly in the foreign exchange markets. Бұл A ғой. Сонда B боламайды. Сондықтан A-ді таңдаймыз. Осындай структураға келтіре аламыз. Енді соны варианттардан іздейік. A. If he had followed the doctor's advice and stayed at home, he would have recovered completely by now. However, he could not take the time off, so he's still unwell. Бізде мына A варианты біздің структураға келмейді, себебі бізде вариант берілмеген. Яғни A or B деген вариант болу керек та. B варианты you either have an allergy or you have picked up a virus. Міне осы сияқты. Allergy бізде A, virus бізде B. If it is a virus, there is no treatment that will help, so you may as well treat it as an allergy. Бұл бізде бірінші бөлімі
бірінші бөлігі неге ұқсауы мүмкін біздің структураға, бірақ екінші бөлігі ұқсамайды. Себебі тұр if it's a viewers деп тұр. Бізге if керек емес, бізге no viewers керек. Сондықтан b біздің структураға келмейді. C варианты she needed a painkiller and we had either paracetamol, бұл A, or aspirin, B. But given that she was allergic to aspirin, no B, could not be, allergic. She had to take the paracetamol. So A. Міне біздің жауапқа осы. Біздің структураға 100% келіп тұрған C варианты. Сонда C варианты бізде дұрыс жауап. Енді D вариантын көрейік. This treatment is available on a doctor's prescription or over the counter at the pharmacy. Міне A, doctor's prescription, counter at the pharmacy, or B. However, it is cheaper on prescription, so I need to see my GP. Бұл біздің структураға келмейді, себебі бізге no counter at pharmacy деген сөйлем керек еді. Енді E варианты there are two doctors in the clinic, a male, or all bizde A, and the female B. The female is always pleasant, but the man can be disagreeable, so I hope I see the women. Сонда бұл B'ді таңдап тұр да, в общем. Бірақ бізге A таңдау керек қой, сондықтан E варианты келмейді. Сонда бізде тек қана C варианты келіп тұр, және C варианты бізде дұрыс жауап. The following best illustrates the principle underlying the argument. There's a trend in climate discussion to devalue individual solutions such as wind energy, alternative fuels, or investment in public transport, because each one by itself is not gonna solve the climate crisis. There is not, however, and will never be any single solution to climate change. When there is no single solution to a problem, attempts to improve the situation should not be dismissed on the grounds that they do not work fully. We should get past the bickering and move towards promoting any single initiative which will have any positive effect on climate change, however small. Бізде мына мәтіннің несі? Принципл бізде неде? Егер сен бір проблеманы шешуге бір тырыссаң, ол проблема, сол сен істеген ісің бар ғой, осы инициатив. Сол проблеманы толық шешпесе де, біз оны қабылдау керекпіз. We should not dismiss them. Should not be dismissed on the grounds that they do not work fully. We should get past the bickering and move towards promoting any single initiative which will have any positive effect on climate change, however small. Міне біздің принципл осы. Енді соны варианттардан іздейік. A варианты schools should revert to traditional methods of teaching reading as new initiatives have failed to raise standards. No. B варианты scientists, not governments, should be responsible for finding solutions. No. World peace can only be guaranteed by world government. Жоқ, бұл үшеуі біздің принципалға келмейді. D варианты tackling the tide of obesity demands a national campaign to increase the amount of exercise people take, even though this may damage their joints. No. E варианты curfews should not be rejected on the grounds that on their own they will not solve the problem of antisocial behavior. Міне біздің E варианты біздің принципалға келеді. Бұлардың шешіп отқан проблемасы ол antisocial behavior. Мынақта мысалы ол climate change-дің несі ғой, проблемасы ғой. Енді оны айтып тұр, мысалы wind energy or alternative fuels or investment in public transport. Бұл бізде осы curfew сияқты. Бұлар айтып тұр, should not be dismissed on the grounds that they do not work fully. Міне. That on their own they will not solve the problem. Міне сонымен E варианты біздің принципалға толық сәйкес келіп тұр. Alan bought a silver jug at an auction for 80 pounds. A year later, the price of antique silver had risen, and he decided to sell it at auction, for which he received 100 pounds. He immediately regretted his decision and approached the buyer, who sold it back to him, but he had to pay 110 pounds. Another year later, he needed some money to sell the jug to a dealer for 120 pounds. How much profit did he make on the jug overall? Енді бізде бірінші мысалы 80 паундқа сатып алды. Потом оны плюс, яғни минус 80 ғой, оның ақшасында минус 80 плюс 100. Өйткені ол потом бір жылдан кейін 100-ге сатты. Потом минус 110 и плюс 120. Ол 110-ға сатып алды, келесі жылы қайттан 120-ға сатты. Сонда енді бұны бір-біріне қосып азайтқан кезде бізде сонда 220 минус 190 деген неге келеміз, шешімге келеміз. Және бұл бізде 30-ға тең болады. Сонда ол overall
30 паундқа профитқа шықты да. Сонда бізде дұрыс жауап C варианты болады. An airplane flight crew starts its day in Rome and does 2 round trips to London in the day. On each arrival at an airport, they take the next scheduled flight back. The timetable is shown below. All times are local. How long is it from takeoff on the first flight to landing on the last flight of the day? Бізде самолет, ұшақ бізде Римнан Лондонға ұшады. Сосын Лондоннан қайтадан Римға келеді. Бұл бізде one round trip. Потом Римнан қайтадан Лондонға барады да, Лондоннан қайтадан Римға болады. Ол уже second round trip. Бізде айтып тұр ғой. 2 round trips to London in the day. Бір күнде осы 2 round trip сайды. Енді мысалы көрейік. Римнан Лондонға сағат қаншада шығады? Римнан сағат 9:05-те Лондонға ұшады. Одан кейін Лондонның local time-мен 9:05-те жетеді. Лондонның local time-мен 10:30-да Римға ұшады. Сосын Римнің уже local time-мен 1:45-те Лондонға келеді. Римға келеді точнее. Бұл уже first round trip. Потом 1:45-те Римға келді ғой. Бірақ келесі таймтейблда бізде не көріп тұр? 12:05-те шығады деп тұр. Ол уже екінші рейстан, мысалы бірінші самолет ұшып кетті, анау уже екінші самолет болып саналады. 1:45-те келген самолет бізде 3:05-те шығатын болады. 3:05-те шығады, Римға жаңағы раунд трип жасап 7:45-те келеді. Бұның енді first flight бізде сұрақ бойынша айтып тұр ғой. How long is it from takeoff of the first flight? Бізде 9:05 and landing on the last flight 7:45. Бұл бірінші самолеттің несі осы я. Ал екінші самолет қарайық. Ол 12:05-те шығады, тоже бір трип жаса келеді. Потом 4:45-те келеді ғой. Потом 3:05-ке уже ана самолет ұшып кетті да. 4:45-те келген самолет ол 6:05-те шығатын болады. 6:05-те шығады да 10:45-те үйіне келеді, Римға келеді. Сонда 12:05-те шығып 22:45-те келеді. Енді екеуін де азайтсақ, мысалы 19:45 минус 09:05. Бұл бізде 10 сағат 40 минут. 22:45 минус 12:05, ол да 10 сағат 40 минут. Сонда бізде дұрыс жауап D варианты болады. A sheet of paper has 2 holes cut from it. When it is folded in half, the hole shown in the diagram below is seen. Which of the following could not be the unfolded sheet of paper? The dotted line indicates where it was folded. Енді бізге екі осындай unfolded paper бар. Соны осы линиялар бар, осы сызықтар тұр ғой, dotted line. Соны бұлай fold жасаған кезде осындай бізде бір не тұр, hole көрінеді, короче. Қайсысы бізде could not be the unfolded sheet of paper? Енді варианттармен қарастырайық. Бізде бір нәрсені білу керекпіз, что осындай unfolded paper бар ғой. Соны осы жерден былай fold жасаған кезде, мына жердегі бізде фигура, ол мына жаққа, осы жерге жаңағы unfold болады ғой, сол кезде ол зеркально келеді. Немесе мына жақтағы зеркально мына жаққа келеді. Соны есімізде сақтайық. Мысалы, A вариантында бар ғой, мына фигура мен мына фигура бір жаққа, екеуін бір жаққа fold жасаймыз ғой. Сол кезде олар зеркально, екінші жаққа зеркально барады. Сонда қандай hole болады бізде? Мысалы, A варианты бізде осылай тұр мына. Енді A вариант дегенде сол жақтағы осылай тұр, оң жақтағы бізде мына жаққа барған кезде дәл солай болып келеді. Тура осылай зеркально. Яғни просто үстінен бас қалады да, мысалы. Андай фигураға келмейді. Өйткені ол мына жаққа келген кезде зеркально келеді ғой. Сондықтан A варианты бізде сразу біле аламыз, could not be folded екен. Енді B, C, D ені көріп шығайық. B варианты мысалы бізде қалай осы неге келеді? Енді B вариантын біз жаңа зеркально болған кезде бұл былай тік тұрғаннан кейін зеркально барған кезде ол тура осылай келіп үстіне қоя салады, короче. Енді бұны қалай болады бұл? Мысалы біз былай істейік. Былай барады мысалы. Былай, яқтан былай келеді. Былай. Хоп. Енді біз не байқа аламыз? Екеуінің бір-біріне қиылысқан жерлері бар ғой, сол бізде hole болады осындай. Ол бізде мына жерлері, мынау, былай, былай және былай. Сонда біздің осы фигураға келіп тұр. Сонда B варианты бізде could be folded. Енді C вариантын көрейік. C вариантына B вариант секілді, былай зеркально деген кезде олар тура осылай үстінен келеді. A варианты неге зеркально болған кезде ол тура былай келді? Себебі бұл көріп тұрғаныңыздай, C мен B-ді қарасаңыздар бар ғой, оларда бірдей да барлық жерлері. Ана жерде мысалы осындай искривлениялар бар, қисық келіп тұр деген секілді. C варианты тоже зеркально келеді, бірақ зеркально келген кезде ол дәл солай осылай келіп қалады.
былай. И бұл жерде тоже мынау секілді байқай аласыздар. Мысалы, бізде бір-біріне қиылысып тұрған жерлері осылар ғой, короче. Былай. В общем, мына фигураға келіп тұр C вариантыда. Енді D вариантын көрейік, мысалы. D вариантыда дәл солай. Бізде мына жаққа келеміз, сонда былай болады. Былай. Хоп. Кішкене қисық қолтықтырса бастайық. Үсті мен асты осында тұрады ғой, короче. Ал сызықтар осы на линиямен вдоль линии кетеді, короче. Осылай. Сонда бір-біріне қисып тұрған несі мына фигуралар ғой. Ол біздің көрсетілген осы диаграммада көрсетілген фигураға келеді. Сондықтан D варианты бізде минус. Could be the unfolded paper. Енді E вариантын көрейік, мысалы. E варианты бізде былай болады. Былай. Так. Осылай болады. Енді бұл жерде біз осындай мынаны қалай көре аламыз. Міне қиылып тұрған жерлер осылар ғой, міне. Осылай болады. Біздің фигураға келеді диаграммадағы. Сонда A варианты ғана келмейді. A вариантын сізде байқаған кезде сразу бысы дегенді қарастырмай қойсаңыздар болушы еді. Себебі бұна айтып тұрмын ғой, зеркальный келген кезде оң жақтағы бар емес пе, ол мына жаққа келген кезде дәл солай сол жақтағы фигура бар ғой, тура соның үстіне келеді да, короче, үстіне бас қалады ғой, короче. Сондықтан мынандай фигура ол никак жасай алмайды. Сонда A варианты бізде дұрыс жауап. Which one of the following best expresses the main conclusion of the above argument? It is time to bury the independence issue. Our Scottish government's prime role is to spend its 30 billion wisely, delivering effective and efficient provisions for education, health, social services, and a sympathetic business environment, all in a sustainable physical environment and inside a legal framework that facilitates their development. Its job is also to seek harmony, joint policy, compromise, and understanding with the UK government in Westminster, which is certainly not what is happening at the moment. Calls for independence are seriously compromising these objectives. We need a referendum on the issue now before serious damage is done, and so that the Scottish administration can concentrate their talents on the job they're in place to do. Бізде мына мәтін осы Шотландия жайлы. It is time to bury the independence issue. Яғни осы Шотландияда независимость дейтін не бар емес пе? Соны алып тастау керек дейді, короче. Өйткені ол біздің неліктен біз алып тастау керекпіз. Our Scottish government's prime role is to spend its 30 billion pounds wisely, delivering effective. Үшін бұл Шотландияның бізде Шотландия үкіметінің ең бізде маңызды несі ролі бізде осы 30 миллиард мысалы паундты, короче, дұрыстап қолдану. Delivering effective and efficient provisions for education, мысалы білімге, денсаулыққа, жаңағы басқандай қоғамдық бір істерге, and a sympathetic business environment, яғни бизнестің дамуына да біз осы 30 миллиардты дұрыс қолдану керекпіз дейді. All in a sustainable physical environment and inside a legal framework that facilitates their development. Және де осы Шотландияның тағы жұмысы ол бізде UK мен Британиямен бізде гармония, бірге құрылған бір саясат немесе жаңағы компромисті іздеу керек дейді. Осы именно Британиямен. Бірақ ол қазір нетіп отқан жоқ. Which is certainly not what is happening at the moment. Calls for independence are seriously compromising these objectives. Яғни осы Шотландиядағы жаңағы біз тәуелсіз болу керекпіз деген осындай нелер, іс-әрекеттер, жаңағы calls for independence, осы бізде осы цельдар тұр ғой, осы объективтар жаңағы 30 миллиардты дұрыстап қолдану, Британиямен жақсы қарым-қатынас орнату дегенге бұл мешать етеді дейді жаңағы осы независимость. We need a referendum on the issue now before serious damage is done, and so that the Scottish administration can concentrate their talents on the job they are in place to do. Яғни біз осы дәл қазір референдум жасау керекпіз дейді.
осы independence деген нәрсені алып тастау керекпін. Before serious damage is done, яғни қазір бұл андай немесе дейді әлі бір прям проблема емес, бірақ ол ары қарай жалғаса берсе, онда болды уже, короче, типа біздің жағдайымыз не дейді, serious damage болады дейді да. Енді бізде бұның conclusion бізде не? Мына сөйлемді, бірінші сөйлем, it is time to bury the independence issue. Бұл бізде conclusion. Біз осы independence issue-ді қою керекпіз ғой, короче. Ал қарай уже reason да барлығына UK government, не 30 миллиард паунд, там анау, короче, бұның бәрі reason. Неліктен бұл бірінші сөйлем бізде main conclusion, себебі жаңағы барлығы мәтінді оқып түсінгенде жаңа айтқанымдан біз біле аламыз, что мына сөйлем бізде main conclusion. Енді соны мәтін варианттардан іздейік. Мысалы A варианты, in a referendum the Scottish people would vote for independence. Бұл бізде conclusion емес. B варианты, it is time to have a referendum about independence for Scotland. Яғни міне біздің жауап осы. It is time to bury the independence issue ғой. Яғни бұл independence туралы біз референдум жасау керекпіз да. Айтып тұр мысалы, we need a referendum on the issue now before serious damage is done. Көрдіңіздер ме? Сондықтан B варианты бізде дұрыс жауап. C вариантын көрейік. 30 billion pounds is enough money to enable Scotland to be governed wisely. Жоқ, бұл бізде irrelevant statement. D варианты, the Scottish administration should focus their talents on the job they are in place to do. No, it's not the main conclusion. Independence would be an advantage for Scotland. Жоқ, бұл бізде independence actually is a disadvantage for Scotland болып тұр. Сондықтан E варианты бізде мүлдем мәтінге қарама қарсы. Сонымен бізде B варианты дұрыс жауап. Which one of the following is the conclusion which can be drawn from the above passage? Everyone is exposed to low background levels of asbestos and other mineral fibers in the environment without any evident risk to health. There is absolutely no reason to be concerned about it. Exposure to asbestos fibers in homes and other buildings where asbestos is present and in good condition is not normally significantly different from the background exposure. Енді мына мәтінді оқып біз қандай conclusionға келе аламыз? Бізде мына мәтін айтып тұр, мысалы басында айтылған. Everyone is exposed to low background levels of asbestos in the environment. Яғни барлығы бізде осы қоршаған ортада далада жүрген кезде мысалы осы асбестостың low background levels of asbestos, осы асбестостан бір не алады дейді, короче. Соған асбестостан шығатын бір нәрселерге exposed, короче. Without any evident risk to health. Яғни бұл біздің денсаулығымызға зиян емес. There is absolutely no reason to be concerned about it. Яғни біз бұл туралы мүлдем уайымдамай қойсақ болады да. Exposure to asbestos fibers in homes and other buildings where asbestos is present and in good condition is not normally significantly different from the background exposure. Яғни, егер сіздер бір үйлеріңізде немесе бір зданияларда жаңағы асбестос болса, және ол in good condition, яғни жақсы болса, жаңағы жағдайы жақсы болса, мысалы, онда ол туралы да уайымдау керек емес. Өйткені ол айтып тұр, is not normally significantly different from the background exposure. Бізде енді мәтін басында айтылған, there is absolutely no reason to be concerned about it. Яғни далада жүрген кезде сіз асбестосқа exposure жасаған кезде ешқандай денсаулық зиян болмайды. Үйде де асбестос болса, онда ол is not different from the background exposure. Яғни біз қандай conclusionға келе аламыз? Яғни асбестос сіздердің үйлеріңізде немесе бір зданияда болса, ол in good condition болса, онда ол денсаулыққа зиян емес. Сіздер ол туралы уайымдамай қойсаңыздар болады деген conclusionға келе аламыз. Енді соны варианттардан іздейік. A варианты, asbestos is harmless whether you encounter it in the home or in the environment. Жоқ, біз бұлай айта алмаймыз, asbestos is harmless деп бізге айтып тұр. Мәтінде in good condition, яғни A варианты бізде любой asbestos бізде is harmless деп тұр да, яғни денсаулыққа зиян емес. Бірақ біз білмейміз де, asbestos бізде in bad condition болса, ол harmless ба или will harm ба, білмейміз де, біз сондықтан A-ді айта алмаймыз. B варианты, there is a serious risk to health if asbestos found in the home is in bad condition. B-ді да біз conclusion жасай алмаймыз. Неліктен? Себебі бізде мәтінде айтылмаған, егер ол in bad condition болса, онда денсаулыққа зиян болуы мүмкін деген. Ондай бізде не жоқ, информация жоқ. Бізде не берілді? If it is present and in good condition is not different from the background exposure. Яғни, ол туралы уайымдамай қойсаңыз болады. Енді бізде ондай
ешқандай денсаулыққа зиян жоқ дейді. С варианты the dangers of using asbestos as a building material have been greatly exaggerated. Жоқ, бұл бізде irrelevant. D варианты there is normally no reason to be concerned about asbestos in the home if it is in good condition. Міне мысалы осы D варианты біздің conclusion бола алады. Неліктен? Себебі жаңа біз айтқанымыздай, бізде егер сіздің үйіңізде асбестос болса және ол in good condition болса, онда ол сіз далада жүрген кезде асбестосқа экспозурдан ешқандай айырмашылық жоқ, және де there is absolutely no reason to be concerned about it. Яғни сіз үйде де in good condition болса, тоже there is absolutely no reason to be concerned about it. И D варианты бізде дәл соны айтып тұр. E варианты removing asbestos from a building where it has been used is much more of a health hazard than leaving it in place. Бұл мүлдем irrelevant. Біз бұл жайлы ешқандай ақпарат білмейміз, және де ол туралы мәтінде берілмеген, сондықтан біз айта алмаймыз. Сонымен D варианты бізде дұрыс жауап. Which one of the following is an assumption of the above argument? Many drivers deliberately break traffic laws, both because they are convinced that there is little chance of getting caught and because, even if they are caught, the penalties do not act as a sufficient deterrent. For example, people who would never think of stealing money even when they needed it think nothing of routinely exceeding a 30-mile-per-hour limit even in a street where children are playing. It is clear then that a substantial reduction in road accidents can be achieved only by catching more motorists who break the law and by increasing the penalties for such lawbreakers. Бізде conclusion мына соңғы сөйлем. It is clear then that a substantial reduction in road accidents can be achieved only by catching more motorists who break the law and by increasing the penalties for such lawbreakers. Бізде who breaks the law деген осы exceeding speed limit болып тұр ғой. Өйткені reason мысалы осы да. For example, people who would never think of stealing money think nothing of routinely exceeding a 30-mile-per-hour limit, even in a street where children are playing. Бұл бізде reason, одан кейін мына сөйлем уже не болады, conclusion болады. Және оның алдындағы сөйлемдер many drivers deliberately break traffic laws both because they are convinced that бұл тоже reasonға сай келеді. Енді бізде assumption, reason мен conclusion біріктіретін бір довод болу керек та. Ол мәтінде берілмеген, бірақ сол assumption болмаса, біз reason мен conclusionды біріктіре алмаймыз да. Ол бізде reasonды оқыған кезде, reason мен conclusion оқыған кезде бізде андай қалай уже естественным образом біз солай ойлаймыз да, и солай conclusionға келеміз. Сол естественным образом деген бір факт, сол бізде assumption. Соны енді мәтін варианттардан сеп көрейік. Мысалы, A варианты the number of road accidents is increasing because motorists are ignoring the traffic laws. Бұл A варианты бізде assumption емес. Неліктен? Себебі бізде reason мен conclusionды біріктіретін немес па? Бұл андай связь емес, бұл екеуіне связанный емес та. Мысалы, the number of road accidents is increasing because motorists are ignoring the traffic laws. Яғни осы A варианты бізде, допустим, болмаса, онда бізде бәрібір reason мен conclusion арасы бірігіп тұрады. Сондықтан conclusion емес бұл. То есть assumption емес. B варианты drivers who have been convicted of a traffic offense think nothing of continuing to break the law. Бұл да бізде assumption емес. Неліктен? Себебі бізде жаңағы reason бар ғой, exceeding a 30-mile-per-hour limit. Осы скоростьті жаңағы не емес пе? Лимит бар ғой, содан асып біз who breaks the law деп тұраға, соның бәрі, мысалы қараңыздар, conclusion айтып тұр, substantial reduction in road accidents can be achieved only by catching more motorists who break the law and by increasing the penalties for such lawbreakers. Бұл бізде conclusion. Енді осы conclusion мен reasonға андай связан болу керек, байланыс болу керек assumptionда. Сондықтан B варианты келмейді. C варианты people who break the traffic laws are a significant cause of road accidents. Енді C вариантын қараңыздар. People who break the traffic laws are a significant cause of road accidents. Енді бізде мысалы conclusion оқиық. Substantial reduction in road accidents, мысалы, substantial reduction in road accidents can be achieved only by catching more motorists who break the law. Енді C-ді оқиық. People who break the traffic laws are a significant cause of road accidents. Енді C варианты бізде assumption болады. Неліктен? Себебі бұл жаңағы айтып тұр. Егер допустим, C варианты бізде дұрыс емес. Мысалы, people who break the traffic laws are not a significant cause of road accidents. Егер осындай болса, онда біз айтамаймыз да,
Substantial reduction in road accidents can be achieved only by catching more motorists who break the law. Біз олай айта алмаймыз да уже, өйткені бізде бұл significant cause of road accidents болмайды, people who break the traffic laws. Сондықтан біз осылай conclusionға келе алмаймыз да уже. Traffic laws деген ол мысалы exceeding speed limit болып тұр да. Сондықтан C варианты бізде толықтай асамшыға келіп тұр. Енді D вариантты көрейік. If the penalties for stealing were less severe, people who would think nothing of stealing money when they needed it. Жоқ, бұл бізде біздің reason мен conclusionға мүлдем келмейді, байланысы жоқ, irrelevant statement. E варианты. If the penalties for traffic offenses were increased, drivers would not break the law so frequently. Бұл да бізде conclusionға байланысты емес та. Сонымен C варианты бізде дұрыс жауап. Неліктен жаңағы айтқанымдай, сіздердің assumption сұрақтар болады ғой, сол кезде осылай ойлаңыздар. Егер осы мен таңдаған вариантым факт болмаса, яғни бұған қарама-қарсы нәрсе факт болса, яғни people who break the traffic laws are not a significant cause of road accidents болса, онда біздің conclusion уже non-valid болды. Яғни мүлдем ол conclusion смысл болмайды, мәні болмайды. Ол conclusion деген бізге мәтін не айтқысы келіп тұр, сол ғой, идеясы болып тұр, автордың идеясы. Ол бізде болмайды да сонда. Сондықтан осы C варианты бізде жаңағы assumption сұрақтарында сондай ход жасап жаңағы тапсаңыздар болады. Сонымен бізде осы сұрақтың жауабы C варианты. Today I'm going to treat my lawn with great grass liquid lawn food. The instructions on the bottle tell me to dilute 1 part great grass with 15 parts water, then apply evenly. 3 hours later, the treatment should be repeated, but with a mixture of 1 part great grass and 24 parts water. I have worked out that I need to make up a total of 12 liters of diluted liquid for each application. How much great grass will I use all together today? Бізде енді общий 12 литр керек қой. Бізден жауаптарда байқағандарыңыздай, бізде жауаптар миллилитрда берілген да. Сондықтан 12 литрді біз сразу миллилитрға айналдырайық. Ол бізде 12 мың миллилитр болады. Енді 12 мың миллилитр. Бізде айтып тұр. The instructions on the bottle tell me to dilute 1 part great grass with 15 parts water. Яғни бізде разбавить ету керек қой. 1 part great grass. 1 part great grass with 15 parts water. Общий бізде 16 бөлік қой. 12 мыңды аламыз да 16-ға бөлеміз. Бөлу 16. Бұл бізде 750. 750 миллилитр. Неге 16-ға бөлдік? Себебі бізде айтып тұр. 1 part great grass with 15 parts water. Общий бізде 16 бөлік қой. Сонда былай ғой. Бізде 750 миллилитр great grass болады да, қалған 11250 миллилитр тұрады да су болады. Сонда екеуі бізде айтып тұр 12 liters of diluted liquid. Көрдіңіздер ғой? Яғни екеуін разбавить ету керек те. Осылай бір мысалы 16 бөлінген бірді great grass, 16 бөлінген 15-ті water ғой, короче, сонда 1 part great grass with 15 parts water. Солай есептейміз. Енді айтып тұр 3 hours later the treatment should be repeated but with a mixture of 1 part great grass and 24 parts water. Яғни біз 12 мыңды аламыз да 25-ке бөлеміз. Бұл бізде 480 болады. 480 миллилитр. Сонда жаңағы 25-ке не үшін бөлдік? Жаңағыдай бізде 1 part great grass and 24 parts water ғой. Солай 25, общий бізде 25 part болып тұр да. Бізге осы именно қанша, great grass бізде 1 part қой. Сол қанша миллилитр екен керек те, өйткені айтып тұр how much great grass will I use all together today. Сонда осы біз бірінші mixture'да 750 миллилитр қолдандық, екінші mixture'да 480 миллилитр қолдандық. Енді екеуін қосқан кезде бізде осы 1230 миллилитр болады. Сонда all together ол бізде 1230 миллилитр қолданды, және ол бізде B варианты. The mock examination and actual GCSE results for English in 1 year at Morgan College are shown below. What percentage of pupils had their GCSE results correctly predicted by their mock examination results? Бізде енді мына actual exam бар и mock exam бар. Содан кейін grades A to C, одан кейін other grades бар. Енді бізге айтып тұр қанша адам, бізде общий қанша адам, мысалы дегенде сұрақ бізде не?
What percentage of people had their GCSE results correctly predicted by their mock examination results? Яғни қанша адам, мысалы, оқушылар бар емес пе? Солардың қанша проценті бізде моктан мысалы қай нені алды, грейдті алды, соны actual экзамда тура сол грейдті алды, и сол кезде ол мок бізде ол predicted болады ғой, сол бізде қанша процент тұр ғой. Енді бізде мына общий көрейік. Мысалы мок экзамда мысалы grades A to C-ді 115 адам алған, 90-25, ал other gradesті 85 адам алған, общий бізде 200 адам. Енді біз қарайық, бізде қаншасын mock exam predicted. Бізде былай, mock экзамды осы 90 адам бар емес пе? Mock экзамда grade A to C алған, и actual экзамда да grade A to C алған. Сонда пока что 90 адамды бізде predicted. Одан кейін мына жерде 60-ты қарайық, мысалы 60 адам бар емес пе? Mock экзамда other grades алған. Дәл сол 60 адам бізде actual экзамда тоже other grade алған, сонда 90 плюс 60. Енді 25 деген бізде не үшін кірмейді? Мысалы қараңыздар. Бізде mock экзамда 25 адам бар емес пе? Other grade алған. Бірақ осы 25 адам бізде actual экзамда grade A to C алған. Сонда олар not predicted. Осы 25 адам мысалы бізде mockта төмен алды, ал actualда жоғары алды, мысалы. Сондықтан бұл not predicted. Мына 25 адам бізде mockта A to C алды, жоғары алды, бірақ actualда other grade алды, жаңа төмен алды. Сонда 25 плюс 25, осы 50 адамды бізде mock exam not predicted, яғни mock exam мен actual exam бөлек, екеуі разный, да? Ал 90 мен 60 екеуі бірдей. Сонда общий бізде 150 оқушыны бізде predicted. Сонымен 75% бізде 200 бізде 100% болса, 150 бізде 75%. Сонда дұрыс жауап бізде Е варианты. The trapesium below may be cut into 4 identical pieces. Which of the following pieces can be used 4 times? Flips and rotations are allowed to make up the trapesium. Бізде енді мына трапецияны 4 бірдей бөлікке бөлген. Енді варианттар берілген, осы ABCD, осы жердегі бөліктер бізде 4 рет қолданған кезде қайсы осы трапецияны біріктіре алады. Енді мысалы варианттарды қарастырайық. A варианты біз былай бірінші осылай қоямыз, мысалы. Фигураны осылай қояйық. Потом екінші фигураны былай қояйық уже. Мысалы, екі фигура қолданылды. Үшінші фигураны былай қойсақ. Төртінші фигура уже мына жерде тұрады. Сонда осы A вариантындағы бөлікті 4 рет қолданып, біз осы трапецияны жасай аламыз. Сонда біз BCD-ні уже қарастырмай, A вариантын дұрыс жауап деп белгілеп кетсек болады. Бірақ қалған варианттарды қарастырайық. Неліктен олар бізде дұрыс жауап емес? Соларды көрейік. Енді мысалы B варианты. B варианты бізде 3 бұрыш. 3 бұрышты біз мысалы бір бөлігін былай қояйық. Екінші бөлікті былай қояйық, мысалы. Екі бөлікті қолдандық. Үшінші бөлікті біз мысалы былай қоя аламыз. Ал төртінші бөлік уже былай болады. Сонда мына бөлік бізде бос болып қалады. Бұл бөлік бізде бос болып тұрады. Яғни осы 3 бұрышты 4 рет қолданып біз трапецияны жасай алмаймыз. Енді C вариантын қарастырайық. C варианты бізде уже үлкен 3 бұрыш. Біз былай қоямыз, былай қоямыз. Сонда 3 бұрышпен біз 3 рет қолданып трапецияны жасай аламыз. Бірақ бізге 4 times керек. Сондықтан C варианты да бізде кетеді. C варианты бізде дұрыс жауап емес. D вариантын қарастырайық. D варианты мысалы біз былай істейік. Осылай істейік. Хоп. Былай істейік. D вариантындағы фигураны біз осылай екі жаққа қоя аламыз. Бірақ мына жерде бізде 3 бұрыш тұр ғой. Оны біз 3 бұрышты осы фигурамен қоя алмаймыз. И уже бізде 3 фигура болып қалады. Бірақ бізге 4 times керек. Сондықтан D варианты да қате жауап. Енді E вариантын көрейік. E варианты бізде мынандай параллелограмм. Параллелограммды біз былай қойсақ. Потом тағы екіншісін былай қойсақ. Дәл жаңағыдай D варианты секілді осындай 3 бұрыш бізде қалады. И ол біріншіден 3 фигура, екіншіден барлығы бірдей емес. Сондықтан E варианты да қате жауап. Сонда бізде тек қана A варианты қалып тұр, және дұрыс жауап A варианты. Which of the following, if true, most strengthens the above argument?
Researchers studying the effects of diet on health sometimes use randomized intervention trials. One group, the intervention group, is asked to change some aspect of diet, for example, eat less fat or more fruit, while the other group, the control group, is told to eat as normal. At the end of the trial, the number of cases of, say, colon cancer in the two groups can be compared. Such results could be misleading because as the study progresses, the intervention subjects become less conscious about sticking to their supposedly healthy diet, so the longer the study goes on, the less the diets of the two groups differ. Yet, to get results that are statistically significant, the study must go on as long as possible. Енді бізге мына мәтіннің strengths statement табу үшін біз мәтінге бірінші main conclusion табу керекпіз. Мына passage'ның main conclusion бізде мына сөйлем such results could be misleading. Бұл бізде conclusion. Одан кейінгі because-тан бастап уже reason басталады, reasonдар. Reason бізде неде? Өйткені intervention group бар ғой, олар бізде study, research уақыты ұзақ бола бергеннен кейін, ұзақ бола бергенде intervention group бізде become less conscious about sticking to their supposedly healthy diet. Яғни healthy diet бар емес пе? Олардың айтты ғой жаңа intervention группқа біз айтамыз бір диетасын өзгертсін, жаңағы тамақ жегенде healthy diet болсын деп өзгертеміз. Бірақ уақыт өте келе олар жаңағы сол healthy dietқа уже ұстамай кете бастайды дейді. So the longer the study goes on, the less the diets of the two groups differ. Енді бізде reason such results could be misleading деген conclusionға бізде reason осы the diets of the two groups, the less the diets of the two groups differ. Яғни екі групп бар ғой, intervention group пен control group. Екеуінің диетасы негізі басында басқандай болды ғой. Бірақ research жүре берген сайын уақыт өте келе екеуінің диетасы less differ, иә. Енді бұған біз strengthen не керек бізге? Statement керек. Енді strengthen statement бізде не болады? Яғни осы reason бар ғой, мына the less the diets of the two groups differ. Осыған плюс бір нәрсе беретін strengthen statement, сол бізде осы сұрағымыздың жауабы болады. Енді варианттарды қарастырайық. Мысалы, A варианты control subjects often change their diet in response to health information in the media. Бұл бізде мына strengthen болуы мүмкін. Неліктен? Себебі мына жерде қараңыздар. Бізде reason the less the diets of the two groups differ ғой. Енді бізде мынандай ситуация қарастырайық. Мысалы, intervention group бізде тұрады да прям 100% stick to healthy diet жасайды intervention group. Ал control group болса, мысалы, control subjects often change their diet in response to health information in the media. Яғни олар жаңағы health information in the media бар емес пе? Соған мысалы диетасын өзгертіп, типа более healthy диетқа көше бастаса control group, онда уже тоже the less the diets of the two groups differ болады ғой. Сондықтан бұл reasonға strengthen болады да. Енді A вариантын қоя тұрайық. B вариантын көрейік. Diets that are low in fat and high in fruit are known to be beneficial to health. Бұл бізде біздің reasonға мүлдем қатысы жоқ, сондықтан irrelevant. Intervention subjects know that the changes in diet could benefit their health. Бұл да бізде strengthen argument, strengthen statement емес. Себебі бізде intervention group бар емес, subjecттар, адамдар, солар бізде know деп тұр ғой, яғни олар диетасын өзгертті ғой, и ол changes in diet could benefit their health дегенді білгені немесе білмегені біздің reasonға нетпейді, әсерін бермейді. Өйткені бізде intervention subject бар емес, олар become less conscious about sticking to their supposedly healthy diet. So the longer the study goes on, the less the diets of the two groups differ. Осы the less the diets of the two groups differ деген сөзге strengthen керек та, ол C бізде оңай емес. D варианты some people have an inherited tendency to suffer from colon cancer. Бұл бізде irrelevant, біздің reasonға сәйкес байланыс жоқ. E варианты statisticians who interpret the results take account of the effects of exercise and smoking. Бұл да мүлдем irrelevant. Яғни D варианттары бізде, мысалы, біздің reasonға мүлдем сәйкес келмейді. Мысалы, D варианты бізде мәтінде берілген, бірақ ол мысал ретінде берілген премисті. At the end of the trial, the number of cases of, say, colon cancer дегенде, мысалы, осы colon cancerда, мысалы, осылай салыстырса болады дейді. Бірақ ол біздің reason мен conclusionға мүлдем қатысы жоқ, irrelevant. E варианты дәл солай. Сонымен бізде тек қана дұрыс болып тұрған A варианты.
Which one of the following best expresses a flaw in the argument? When police raided a London nightclub known for selling illegal drugs, 9 people were arrested. However, everybody was led outside, searched, and photographed whether or not drugs were found in their possession. Visiting a nightclub is not yet a crime, so it is a troubling breach of civil liberties that the police should keep a record of these people. Many of us are more comfortable with dealers operating in dark corners of nightclubs, rather than selling crack openly on busy daytime streets. Therefore, we should simply accept that drugs will be sold in nightclubs and hope they can be contained there. Бізге мына мәтіннің конклюжені осы соңғы сөйлем. We should simply accept that drugs will be sold in nightclubs and hope they can be contained there. Бұған бізде reason осы полистардың Лондондағы бір түнгі клубқа жасаған рейді. Raided. Ол түнгі клубқа рейд жасаған кезде 9 адамды тұтқынға ұстайды, arrested. However, everybody was let outside, яғни 9 адамды тұтқынға ұстайды ғой, бірақ сол түнгі клубта болған бүткіл адам тұрады да, не ол адамдарда наркотик болса да болмаса да барлығын сыртқа шығарады, барлығын ақтарады, фотоға түсіреді, и соны өздеріне жазып алады да информация ретінде. Whether or not drugs were found in their possession. Енді айтады, visiting a nightclub is not yet a crime, яғни түнгі клубқа бару бізде қылмыс емес. So it is a troubling breach of civil liberties that the police should keep a record of these people. Яғни of these people деген бізде олардың несінде өздерінде наркотик болмаған адамдар ғой. Олар как бы андай виноват емес сияқты да, типа өйткені оларда наркотик жоқ. Бірақ олар сол түнгі клубта болды, и сол үшін жаңағы полицейскілер олардың бәрін алды да, короче, фотоға түсіріп, ақтарып, барлығын заттарын алып деген секілді солай нетті да. В общем, өздерінің күштерін көрсетті ғой, короче. И ол айтады, it is a troubling breach of civil liberties, яғни осы жаңағы адамдар бар емес, олардың құқықтары бұзылды дейді. Өйткені олар как бы не виноваты, типа оларда наркотик болмады, олар чисто түнгі клубқа барды, ал түнгі клубқа барған ол бізде қылмыс емес, not yet a crime. Енді одан кейін бізге айтады, many of us are more comfortable with dealers operating in dark corners of nightclubs rather than selling crack openly on busy daytime streets. Яғни біздер жаңағы не емес пе, наркотиктер бар емес, нелер, есірткілерді сол көшеде сатқаннан қарағанда біз сол түнгі клубта сатқанын қалаймыз дейді да, көшеде сатқанын қаламаймыз дейді. И сол үшін, сондай резондары үшін бізде осындай не керек. We should simply accept that drugs will be sold in nightclubs. Яғни біз осы наркотиктарды түнгі клубта сатуына рұқсат беру керекпіз дейді да. Accept that. Және де ол сол жерде қалады деген ойда болайық дейді да, короче. Біз бұндай енді бұл слишком strong conclusion, осындай кішкентай reasonның неліктен бұл reason бізде жаңағы түнгі клубта адамдардың құқығы бұзылғаны үшін дейді да, типа құқығы бұзылды, оларды фотографияға түсірді, заттарын ақтарды анау, и солай түнгі клубқа бару қылмыс емес, түнгі клубта сол үшін түнгі клубта ана адамдар наркотик сата берсін дейді да, сондай strong conclusionға келіп тұр. Енді флоуны іздейік. Варианты, it assumes that the only alternative to excessive use of police powers and open drug dealing is acceptance of nightclub selling drugs. Міне қараңыздар. Мынау бізде флоу ретінде болады. Неліктен себебі бізде мәтін структурасы былай да. В общем, рейд, ол жерде рейдта жаңағы полицейскілер алады да 9 адамды нетеді, arrested, потом жаңағы бүткіл адамға өзім police force, міне excessive use of police powers. Оны жасайды да, короче, кейбір адамдардың құқығы бұзылды типа. Және де an open drug dealing. Open drug dealing деген бізде айтып тұр, many of us are more comfortable with dealers operating in dark corners of nightclubs rather than selling crack openly on busy daytime streets. Яғни бізде осы екі нәрсе тұр ғой, жаңағы police forces, и openly drug dealing. Осы екеуінің несі? Решениясы is acceptance of nightclub selling drugs. Енді бұл как бы қисынсыз нәрсе деп айта аламыз. Неліктен себебі басқандай да решениялар болуы мүмкін да, бірақ бізге айтып тұр, we should simply accept that drugs will be sold in nightclubs. Яғни біз осындай кішкентай reason үшін наркотиктардың түнгі клубта сатуына бір рұқсат бере алмаймыз да. И флоу бізде осыда. Варианты бізде флоу дұрыс жауап. Енді басқа варианттан көрейік. Варианты, it does not follow that the police abuse people's civil rights by photographing them. It does not follow емес, it does follow. Өйткені бізде айтып тұр, it's a troubling breach of civil liberties, яғни олар құқықтарын бұзылды, фотоға түсірді деген секілді. Сондықтан варианты бізде қате. Варианты, it uses one example of a nightclub where drugs are sold to draw the conclusion that nightclubs sell drugs.
бұл бізде irrelevant statement. Неліктен? Себебі біз айтып тұрған жоқ түнгі клубтар сатады деп тұрған жоқ, түнгі клубтарға сатуға рұқсат берейік деп тұр. Егер олар жаңағы openly on busy daytime'да сатқаннан қарағанда дейді да. Сондықтан C варианты бізде flow емес. D варианты it uses extreme and illogical steps to move from one nightclub rate to the unlikely prospect of crack being sold openly on the streets. Жоқ, бұл бізде flow емес. Өйткені бізде nightclub rate'қа барған жаңағы рейт бар емес пе? И одан кейін біз резко жаңағы неге айтып тұрған жоқпыз. Біз айтып тұрық, мәтін бізге openly on busy daytime streets соны наркотиктарды, яғни ашық түрде сатуды бізге не үшін айтады? Чтобы түнгі клубта сатуға рұқсат беру үшін дейді. Ал екеуінің арасы ондай не емес те, байланысты емес те, D варианты секілді. Сондықтан бұл бізде flow емес. E варианты just because some people were not in possession of drugs does not mean that they were innocent of taking drugs. Бұл бізде по факту дұрыс болуы мүмкін, өйткені жаңағы айтып тұр ғой, мысалы олар айтып тұр whether or not drugs were found in their possession, яғни өздерінде наркотик болса да болмаса да олардың бәрін ақтарды, фотоға түсір дейді да. Енді E варианты тұр just because some people were not in possession of drugs does not mean that they were innocent of taking drugs, яғни оларда наркотик болмаса да олар осыған қатысты емес деген нәрсені білдірмейді дейді да. E варианты ол осы мәтінге қарсы келіп тұр да. Бірақ ол дұрыс болуы мүмкін, бірақ flow емес, мәтіннің қателігі емес. Бұл conclusionға қатысы жоқ та. Conclusionда біз айтып тұр we should simply accept that drugs will be sold in nightclubs, яғни түнгі клубтарда жаңағы наркотиктардың сатуына рұқсат берейік дейді. Ол ондай conclusion, ондай слишком strong conclusionға біз келу үшін strong reason керек. Бізде strong reason емес, бізде просто бір one rate, олардың жаңағы адамдардың құқығы бұзылды деген секілді. И бұндай жаңағы alternative to excessive use of police powers and open drug dealing is acceptance of nightclub selling drugs. Міне. Осы бізде flow. Сондықтан бізде дұрыс жауап A. Which one of the following best expresses the main conclusion of the above argument? Surveys of public opinion reveals that many people object to the idea of selling bodily organs for transplant. Some object on religious grounds, claiming that the body is a sacred and holy thing which must not be violated. Others object on aesthetic grounds, simply finding the idea of selling human livers for transplant somehow unpleasant or distasteful. But the sale of bodily organs cannot be morally wrong. Everyone has a right to do what they want with their own private property, and each person owns their own bodily organs. Бізде мына мәтіннің бізде conclusion'ы мына осы сөйлем but the sale of bodily organs cannot be morally wrong. Неліктен? Себебі бізде мәтіннің басында premise ретінде survey алады. Surveys of public opinion. Бізде яғни көптеген адамдар, осы адамдар өздерінің органдарын жаңағы неге сатуға, және трансплантқа бізде донор ретінде беріп сатуға қарсы келеді көп адамдар. Кейбіреуі мысалы өздерінің религиозный убежденияларына байланысты on religious grounds claiming that біздің денеміз ол бізде андай священный нәрсе, киелі дейміз бе, holy thing, и оны біз солай сатып бұзбау керекпіз дейді да. Must not be violated. Ал кейбіреу просто өздерінің андай aesthetic grounds дейді, яғни өздерінің ойлары бойынша үшін бұл мысалы печеньді сату, ливерді трансплантқа сату ол бізде unpleasant or distasteful, яғни олардың көзқарастарына қарсы келіп тұрды. И көптеген адамдар қарсы дейді да осыған. Бірақ the sale of bodily organs cannot be morally wrong. Енді бұған reason everyone has a right to do what they want with their own private property, and each person owns their own bodily organs. Сондықтан бізде main conclusion осы сөйлем. Енді осыны біз варианттардан іздейік. A варианты the body is a sacred and holy thing which must not be violated. Жоқ, everyone has a right to do what they want with their own private property. Бұл бізде reason. Public opinion is strongly opposed to the sale of bodily organs for transplant. Premise, the sale of bodily organs cannot be morally wrong. Conclusion, surveys of public opinion reveal. Бұл да бізде premise. Сонда бізде дұрыс жауап D варианты. When Anton joined the company that he works for 8 years ago, his salary was £29,000. Each of his 8
annual salary increases has been 10% of his previous salary, rounded up to the next multiple of 500 pounds. What is Anton's current salary? Біз енді бұны былай істейміз. Бізде мысалы 8 жыл бұрын ол бізде 29 000 паунд болды. Несі? Зарплатасы. Ол бір жылдан кейін 10%-ға өседі. Яғни 10%-ға өсу деген бізде қосу 2900 ғой. Сонда бізде баға 31900 болады. Бірақ бұл бізде rounded up to the next multiple of 500. Яғни бізде бір жылдан кейін оның зарплатасы 32 000 болады. Rounded up қой. Оған келесі екінші жылы мысалы плюс 3200 болды уже 10%. Ол бізде 35200. Бірақ бұл тоже rounded up болғаннан кейін үшінші жылы, екінші жылдан кейін уже зарплатасы 35500 болады. И солай есептей бересіздер до конца 8 рет есептейсіздер. Өйткені 8 years қой. 8 рет есептегеннен кейін бізде жауап 64350 болады. Яғни 10% қосқан кезде 64350 болады. Бірақ ол rounded up to the next multiple of 500 қой. Сонда бізде жауап 64500 болады. C варианты. The Ruritanian Go-Kart Drivers Championship is decided over a series of 9 races. For each event, the winner is allocated 10 points, second gets 8 points, and third gets 5 points. All other finishers are given 1 point. The championship leaders' placings are shown below, and the drivers all finished in each race. Which was the earliest race after which one of the leaders knew he could not win the drivers' championship? Енді бізде варианттардан қарасақ, бізде Биллард, Менс, Фондра, Хахан, Леймберг осы бесеуі берілген. Яғни мына нелер бізге керек емес уже информация. Енді қарайық, Биллард рейстен кейін бізде Деймонда 39 point, Нигелда 27, Майклда 23, Дэвидда 14, ал Джеймс 22. Бұл жерде бізде ешкім әлі біле алмайды, кім ұта алатынын. Себебі мысалы Дэвид мысалы 14 point ода. Ол тұрады, келесі төртеуін ұтып тастаса 54 point болады да, и ода ұтуға шанс болады. Сондықтан Биллард бізде минус. Енді Менс бізде 47, 28, 24, 24, 27. Бұл жерде ең төмен Майкл мен Дэвид 24. Бірақ бұлар да біздерде тоже әлі берілмесе болады. Себебі алда әлі 3 рейс бар. 3 рейста олар үшеуінен мысалы екеуін біреуі үшеуін подряд номер 1 болса мысалы уинер болса үшеуінен подряд 54 очко болады да, и ол әлі уинер болады да. Мысалы 47 деген бар емес пе? Ол үшеуінен подряд мысалы соңғы орын болса 50 очко болады ғой. И ұта алады да, по факту әлі шанс бар. Енді Фондра рейс. Фондрадан кейін мысалы Даймонд 48, Нигелда 38, Майкл 32, Дэвид 25, Джеймс 32. Енді бұл жерде біз қарайық. Бізде ең төмені Дэвид, Дэвид бізде ұтуға шанс бар ма? Енді келесі рейстан ол екеуінен де 10 очко алса да, бірақ мысалы, и так 10 очко алыпты, бір-бір болып. Бірақ бәрі ұта алмайды да. Неліктен? Себебі 25-тен ол екеуінен ұтады ғой. Сол кезде 45 очко болады да. Бірақ Фондрада уже 48 очко. Ол бәрі 45-тен жоғары болып тұр да. Сонда ол бәрі ұтып тұр. Сол үшін біз мысалы Дэвид Фондрадан кейін уже сразу түсінеді, что ол никак Drivers Championship ұта алмайды. Сонда бізде Фондра рейс айтып тұр. Мысалы, which was the earliest race after which one of the leaders, мысалы Дэвид, knew he could not win the Drivers Championship. И бізде Фондра earliest race болады. Фондрадан кейін ол 25 очко да болады. Келесінде екеуінен де топ 1 болса да 45 очко болады. Бірақ ол бәрі 48-ден төменді. И ол біледі, что he could not win. Сондықтан бізде дұрыс жауап C варианты. The diagram shows the dimensions of an office and entrance lobby. I wish to carpet them. Each must have a single piece of carpet with no joints, but I can use the 2 separate pieces for the 2 rooms, as I intend to do it as inexpensively as possible. I will buy an off-cut. Бізге үшін мына entrance lobby мен офисті клем қойғаппыз ішімізге. Бірақ клем былай толық ареаны қамту керек, with no joints. Join керек емес бізге, яғни кесіп біріктіру керек емес. Енді бірақ біз былай істей аламыз, мысалы 4,5 мен 3,7 метр деген, ол бізде былай істесек болады, мысалы мысалы офисқа бізге 4,2 метр керек, ол біз клемді былай істесек, мынау мысалы бізде 0,3 метр ұзындығы, ал 3,7 ғой, ол бізде мынаяқтан бастап мысалы 0,9 метр. Сонда бізде общий клем осындай үлкен болады да, біз мына бөлігін офисқа бөліп тастаймыз.
И мына бөліктен бір with no joints, прям 2-2, 1-8 деген нелермен, мажорлармен бір карпет кесіп алу керек бізді. И осылай кесіп алсақ болады. Енді A вариантын қарастырайық до конца. Мысалы біз мына офистікін кесе аламыз, бірақ біз мына entrance lobby'ді with no joints істей алмаймыз. Өйткені бізде былайда мына жерде мына 0,9 бар емес пе? Ол жерде бізде несі келеді, ұзындығы келеді, допустим, 1,8, бірақ мына ені келмейді, ені максимум 0,9. Ал бұл жерде мына бір ені келеді, допустим, бірақ ұзындығы келмейді. Сондықтан A варианты бізде сразу минус. A варианты минус. Енді B вариантын көрейік. Мысалы, B варианты бізде ұзындығы 5 метр. Байстик, мынау бізде 0,8, анысы 4 метр. 1,4. Осылай. Енді мына жерден көрейік біз. Жасай аламыз ба? Мына офистікін осылай сразу қайтадан кесіп тастайық. Ал entrance lobby'ді with no joints жасай аламыз. Бізде ені 1,4 метр. Ал ұзындығы дәл A варианты секілді бізде келмейді. Уже қарасаңыздар, мына жақта 0,8 ені келеді, бірақ ұзындығы келмейді деген секілді. Мына жақта мысалы ұзындығы келеді, ені келмейді. Сонда B варианты тоже минус. Енді C вариантын көрейік. C варианты 4,2 метр. Окей, мынау 4,2 метр до конца. И мынау 4,4 метр. Бұлай сонда 4,4-тен 2,16 алайсақ, мынау 1,8, онысы 4,2, ұзындығымен бірдей. Енді біз осы, мысалы, офистікін осылай бөліп тастадық, аха, и entrance lobby'ді біз бөле аламыз ба? Я, әрине бөле аламыз, өйткені бізде, мысалы, ені 1,8, мынау да 1,8. Енді біз 4,2-ден 2,12-ні азайта аламыз да, мысалы, былай істейміз, короче, мынау бізде 2 метр. И осылай тағы бір бөлден кесіп аламыз да, мынаны аламыз да, мұнда қоя саламыз. Сонда осы C вариантындағы off-cutпен біз осы entrance lobby мен офисті да carpet жасай аламыз. Сонда бізде C варианты дұрыс жауап болады. Енді D варианты мен E вариантын тоже қарастырайық. Так, D варианты мысалы 2,16, 5,8. 2,16 мен былай да конца сызылдық, мысалы 5,8-ді. 1,16 метр, мынау былай, мынау болса былай міне. Мынау дәл жаңағыдай, мысалы 1,18-ге келмейді, 1,16. Сонда D варианты тоже минус. Ал E варианты мысалы E вариантын енді қарастыру керек емес деп ойлаймын. Жаңағыдай осында бір минус болады. Сонда бізде тек қана C варианты ғана дұрыс жауап болып тұр. Тек C вариантымен біз нете аламыз. No joints пен офисті да carpetті, entrance lobby'ді да carpet жасай аламыз. Сонда бізде дұрыс жауап C варианты. Which one of the following can be inferred from claims made in passage? Rather than dumping sewage sludge in the North Sea, it has been suggested that it could be used as fertilizer on agricultural land. However, sewage sludge often contains waste from industry which is contaminated with heavy metals, some of which are zinc and cadmium, can be absorbed by plants. Zinc is generally present in the sewage in greater amounts than other metals and is a problem for crop production because it will kill plants at concentrations which are too low to cause toxicity to animals. However, concentrations of cadmium can become high enough to make plants dangerous as food without the cadmium having any obvious effect on the growth of plants. Бізде мына мәтін осы так, rather than dumping sewage sludge in the North Sea, it has been suggested that it could be used as fertilizer on agricultural land. Sewage sludge деген бізде сточные воды, оны біз сол отходтарды, короче, North Seaға апарғанша, сояққа тастағанша, оны біз fertilizer ретінде қолдансақ болады дейді, неге агрокультураға, короче. Бірақ sewage sludge бізде жаңағы отходы, отстойчық вод бізде көбінесе фабрика, заводтардан бізде ауыр металдармен не болады, contaminated, яғни сол сточный водтарда нелерінде құрамында болады да осындай heavy metal. For example, zinc and cadmium can be absorbed by plants. Яғни осы zinc пен cadmium бізде нете алады, яғни agriculturalға қолдану керек деп тұр ғой. Яғни it has been suggested that it could be used. Яғни бұл бізде уже минустарын айтып, не үшін agricultural landқа неге қолданамаймыз деген секілді. Өйткені бұл ауыр металдар бізде жаңа өсімдіктерге, кропқа зиян келтіруі мүмкін да. Can be absorbed by plants. Zinc is generally present in sewage in greater amounts than other metals
and is a problem for crop production because it will kill plants at concentrations which are too low to cause toxicity to animals. яғни цинк бізде crop productionға цинк бізде сеуічта жаңағы сточный водтарда бізде басқа металдардан қарағанда көбірек болады. Және де бұның проблемасы бізде бұл it will kill plants. Бірақ бұл жануарларға немесе жануарларға короче бұның несі зияны жоқ короче. Too low to cause toxicity to animals. Яғни цинктің бізде проблемасы чисто it will kill plants. Бірақ жануарларға зияны жоқ. However, concentrations of cadmium can become high enough to make plants dangerous as food. Яғни осы кадмиум бізде не емес пе планттарды жаңағы кропты бізде тамақ жейміз ғой, сол бізде уже денсаулыққа зиян болуы мүмкін да кәдімгіше. Without the cadmium having any obvious effect on the growth of plants. Яғни бұл жаңағы цинк бізде планттардың өсуіне зиян келтіреді, себебі ол it will kill plants. Бірақ кадмиум бізде ол өсуіне зиян келтірмейді, бірақ оны улайды короче. И ол can be dangerous as food. Енді варианттардан бізде қарайық қайсысын біз conclusion ретінде ала аламыз. A варианты: if cadmium and zinc were removed from sewage sludge, it could safely be used as fertilizer. Бұл A вариантын біз conclusion ретінде ала алмаймыз. Неліктен? Себебі егер кадмиум мен цинктен бізде басқа да heavy металдар болуы мүмкін. Олар да жаңағы сол именно басқа heavy металдар тоже жаңағы crop productionға не планттарға зиян болуы мүмкін да. Сондықтан біз айта алмаймыз it could safely be used as fertilizer деп. And B варианты: the greatest risk to health from sewage sludge used as fertilizer would be its contamination with zinc. Яғни зинк пен sewage sludge бар емес пе, соны fertilizer ретінде қолданайық деп отырық қой. Сол sewage sludge'да бізде зинк болса, ол өте үлкен риск болады дейді. Жаңа greater risk денсаулыққа дейді. Бірақ бұл денсаулық деген енді адамдарға айтылып тұр ғой, адамдар немесе жануарларға. Бірақ ол айтылған zinc is generally present in sewage. It will kill plants which are too low to cause toxicity to animals. Яғни жануарларға немесе адамдарға зиян келтіретін неде емес та, өйткені олар жаңағы несі концентрациясы өте аз. Сондықтан B'ді біз conclusion ете аламаймыз. And C варианты: if sewage sludge contains cadmium, it is unwise to use it as fertilizer. Біз C'ді conclusion ретінде қарастыра аламыз. Неліктен? Себебі бізде айтылған ол кадмиум бізде көп болса, онда ол it will make plants dangerous as food. Жаңағы тамақтарды, жаңағы plant бар емес пе, өсімдіктер, кроптың солар бізде тамақ ретінде опасно болады, улы болуы мүмкін. Сондықтан C варианты бізде conclusion ретінде болады. And D варианты: there is no future in using sewage sludge as fertilizer. Біз D вариантын да conclusion ретінде қарастырмаймыз. Неліктен? Себебі біз айта алмаймыз да, ол әшеп ондай не жоқ деп. Яғни осы sewage sludge'ды біз fertilizer ретінде қолдануға мүлдем не жоқ деп айта алмаймыз да, оны в будущем даже қолданбаймыз деп айта алмаймыз. Себебі келешекте жаңағы осы heavy металдарды біз алып тастайтын бір не табуымыз мүмкін да, бір способ. Сол кезде біз уже fertilizerді қолдануға болушы еді, как as a fertilizer. Сондықтан D варианты да біз conclusion бола алмайды. Енді E варианты: dumping sewage sludge in the North Sea is safer than using it as fertilizer. Біз E вариантында conclusion ретінде ала алмаймыз. Неліктен? Себебі бізде не айтылмаған? Dumping sewage sludge in the North Sea, яғни осы North Seaға біз осы сточный водтардың барлығын жаңағы сояққа отходтарын тастасақ, онда ол да бізге в каком-то смысле dangerous болуы мүмкін, немесе оның рисктары, басқа да минустары деген бізге берілмеген да, біз бұның минустарын, нелерін білмейміз, dangerous'тарын. Сондықтан біз айта алмаймыз, что is safer than using it as fertilizer деп. Сонымен A, B, D, E варианттары бізде қате, тек қана C вариантын ғана біз осы мәтіннен дұрыс ретінде қабылдай аламыз. Неліктен? Себебі if sewage sludge contains cadmium, it is unwise to use it as fertilizer. Бұл енді мәтінде берілгендей, кадмиум бізде көп can become high enough to make plants dangerous as food. Яғни тамақтарды уже опасно улайды. Сондықтан C варианты бізде дұрыс жауап. Which one of the following is an assumption of the above argument? We should restore capital punishment for the offense of premeditated murder. It is true that in the past, occasional mistakes have been made and innocent men have been hanged. However, with the improvements in forensic science and DNA testing, the chances of a mistake have receded. Restoring capital punishment would ensure real justice is done,
and incidentally it would also save the country a considerable amount of money in housing prisoners on long life sentences. Бізде мына сұрақтың осы мәтіннің assumption табу үшін бізге бірінші conclusion мен оны support ететін reason керек. Conclusion бізде мына бірінші сөйлем. We should restore capital punishment for the offense of premeditated murder. Яғни біз мына қасақана жасалған өлім бар емес пе? Қасақана өлім. Соған біз жаза ретінде өлім жазасын қайттан қалпына келтіру керекпіз дейді. И бұл неге бізде осы main conclusion, себебі мына мәтін ары қарай бұл үшін полностью осы conclusion'ды support етеді, осыған келтіріледі. Бұған reason неліктен? Себебі бізде мына reason бізде осы restoring деген сөзден бастап reason басталады. Restoring capital punishment would ensure a real justice is done. Бұл бірінші reason. And incidentally, it would also save the country a considerable amount of money in housing prisoners on long life sentences. Яғни біз егер осы өлім жазасын енгізсек, қайттан осы неге өз өмірге мысалға, ол шын әділеттікті нетеді дейді. Сол арқылы біз шын әділеттікке жете аламыз. It would also save the country, яғни бұл жаңағы мемлекетке экономикасында яғни плюс болады. Яғни көптеген ақша біз сақтаймыз. Жаңағы енді өлім жазасы болмағаннан кейін оларға просто өмір бақи жаңағы түрмеге жатады ғой. Сол кезде оларға да енді бюджет бөлу керекпіз ғой. Солай біз ақшаны да save жасаймыз. Еще real justice бізде болады. Енді оған не үшін біз мысалы жаңағы capital punishment-ты енгізу керекпіз дегенде reason-да тағы нені айтсақ болады. Мысалы осы improvements in forensic science and DNA testing, the chances of a mistake have receded. Яғни біз енді осы DNA testing мен forensic science-тың технологияның дамуымен біз бар ғой, кімнің сол өлімге шынымен де қатысты екенін, кімнің сол өлімге жауапты екенін біле аламыз, бірақ андай 100% емес. The chances of a mistake have receded. Яғни бұрындары мысалы жаңағы қателіктің кесірінен innocent men, яғни жаңағы өлімге қатысы жоқ адамдарды біз жаңағы өлім жазасына кескен болатынбыз дейді бұрындары. Ондай случайлар болған, бірақ қазір сол нелер бар емес пе, қателіктер азаяды дейді. Енді assumption іздейік. Assumption бізде мысалы A варианты. Forensic science is a foolproof way of determining guilt. Бұл бізде не емес, assumption емес. Неліктен? Себебі біз foolproof way деген, яғни 100% кімнің виноват екенін білдіреді, тапса болады дейді осы forensic science-пен. Бірақ ол олай емес. The chances of a mistake have receded, яғни нөл болды деген жоқ, азайды дейді. Сондықтан A бізде assumption емес. B варианты real justice can still be achieved even if there are occasional miscarriages. B варианты бізде assumption болады. Неліктен? Себебі бізде conclusion осы емес. We should restore capital punishment for the offense of premeditated murder. Неліктен? Себебі restoring capital punishment would ensure real justice is done. Real justice is done. And бізде енді айтып тұр, the chances of a mistake have receded. Яғни енді қателіктер бәрібір болады, бірақ оны қателіктер азайды дейді. And the real justice can still be achieved even if there are occasional miscarriages. Егер бізде occasional miscarriages мысалы осы B варианты бар емес пе, соған біз no, яғни real justice cannot be achieved even if there are occasional miscarriages болса, яғни осы B вариантын біз қарама-қарсы ретінде алсақ, онда біздің conclusion'ымыз уже қате болды. Неліктен? Себебі restoring capital punishment would ensure real justice is done деген біздің сөзіміз, сөйлеміміз уже non-valid болады. Сондықтан B варианты бізде assumption. Енді C вариантын көрейік. Financial considerations are the most important factors when considering criminal justice legislation. Бұл бізде assumption емес. D варианты long life sentences will not deter people from committing murder. Бұл бізде assumption емес тоже. Неліктен assumption емес? Себебі бізде capital punishment немесе long life sentence'ın эффективностьтарын солар туралы айтылмағанда, бізде просто айтып тұр, capital punishment арқылы біз we will ensure real justice. Енді сондықтан D варианты бізде long life sentences жайлы, оның қандай екені жайлы мәтінде ол туралы ақпарат берілмеген. Просто біз жаңағы егер capital punishment'ты елге енгізсек, біз ақша одан save жасаймыз да. Енді E варианты the public would not be against the restoration of capital punishment. Бұл да irrelevant statement. Себебі енді халықтың несі бұл жерде айтылмағанда халықтың мнениесі жайлы. Сондықтан B варианты бізде дұрыс жауап.
Which one of the following, if true, would most weaken the above argument? Asthma has increased globally by about 160% in the last 2 decades. In the UK alone, 1,318 people have died from asthma attacks within the last year. However, new research has shown that asthma rates fall significantly in those parts of cities which have more trees and green spaces, indicating that we can reduce asthma attacks by a program of tree planting in our inner city wastelands. Бізге енді мына мәтіннің conclusion'ы бізде айтып тұр. We can reduce asthma attacks by a program of tree planting in our city wastelands. Бұған reason бізде new research shown that asthma rates fall significantly in those parts of cities which have more trees and green spaces. Осы бізде reason more trees and green spaces. Ал conclusion бізде осы, яғни ағаш отырғызып біз астманы азайта аламыз дейді. Енді бұған weaken statement, яғни астманың несі азаюының қозы бізде осы tree емес басқа бір нәрсе деген нәрсе бір statement болса, ол уже бізде weaken statement болады. Соны біз осы варианттардан іздейік. Мысалы A варианты planting more trees in inner city areas could lead to an increase in hay fever. Бұл бізде weaken statement емес, себебі бізде conclusion reduce asthma attacks болып тұр. Сондықтан біздің conclusionға ешқандай несі жоқ, weaken statement жоқ. Яғни мысалы hay fever бізде increase болса да asthma attacks reduce болуы мүмкін, сондықтан бұл weaken емес. B варианты the cost of planting large numbers of trees in inner city areas could divert funds from other more important needs such as reducing crime in those areas. Бұл да бізде weaken statement емес, себебі бұл irrelevant уже. Біздің reduce asthma attacks деген неге келмейді? Irrelevant. C варианты urban areas which have more trees and green spaces are invariably further removed from factories and congested roads which are known to trigger asthma. Енді мына C вариантына дұрыстап мысалы аналитик қарайық. Бұл жерде айтып тұр urban areas, яғни жаңағы research'тағы айтып тұр which have more trees and green spaces are further removed from factories and congested roads which are known to trigger asthma. Яғни C варианты бізге не айтып тұр? C варианты бізге осыны айтып тұрды, типа мына жаңағы green space пен ағаштар бар нелер, ареаларда астмалардың аз болуы бізде ағаштардың болуы үшін емес, олардың жаңағы заводтар мен congested roads, яғни машина көп жүретін жолдар бар емес пе? Андай пробка болатын, сондай үлкен трассалардан алыс болғаны үшін астманың рейті аз. Өйткені бұл congested roads пен factories бізде trigger asthma, which are known to trigger asthma. Яғни осы астманы триггер жасайтын нәрселер болмағаны үшін астманың саны аз болады дейді. Ағаштардың көп болуы үшін емес. Сондықтан C мысалы бізде C statement'ы бізде weaken болады. In D варианты there are fewer people living in areas with more green spaces, so there are bound to be fewer cases of asthma. Бізде D'ді мысалы бір оқыған кезде сіздер weaken statement деп ойлауыңыз мүмкін сіздер, бірақ бізде research'та айтады fall significantly in those parts asthma rates. Көрдіңіздер ме? Asthma rates бізде asthma cases емес, бұл жерде андай нелерде уже процентажбен береді asthma rates, ал бізде cases of asthma дейді. Яғни конкретно осынша адам астмамен нетті деген келмейді. D варианты сондықтан бізде дұрыс емес. E варианты asthma has increased by 160% in 2 decades, but there is no evidence that trees have been removed at the same rate from urban centers. Бұл бізде уже weaken statement емес. Енді C варианты. C вариантын қайттан нетейік. Мысалы, urban areas which have more trees and green spaces are invariably further removed from factories and congested roads. В общем, C варианты бізде жаңа айтып кеткеніміздей traffic пен factory ол бізде астмаға trigger, и сол осы traffic пен factory жаңағы green spaces бар жерлерден алыс болған үшін астма сол жақта аз болады. Сондықтан C варианты бізде weaken statement. The tick-tone town hall clock is rather a curiosity. It shows the correct time every hour on the hour, but the minute hand travels 3 times as fast down to 6 as it does back up to 12. So within each half of its revolution, its speed is constant. What is the correct time when the tick-tone town hall clock shows quarter to the hour? Біз енді сағат сызайық мына жерде. Осындай бізде сағат бар. Бізде 12, 3,
6, 9. Енді бізде айтып тұр, мына 12-ден бастап ақы аяқта 1, 2 ғой. Осылай ол 3 есе тезірек жүреді. Мына қарағанда. Мына мысалы 7, 8. 3 есе тезірек жүреді. Мына 6-ға дейін. Ал одан кейін мына жерден қарағанда 3 есе баяуырақ жүреді. Енді what is the correct time when the tick-tock town hall clock shows quarter to the 4? Quarter to the hour. Quarter to the hour деген, яғни минутная стрелка бізде 9-ға көрсетіп тұрады ғой. Яғни 15 минут қалып тұр дейді сағатқа. Бірақ енді мына жерде бұл 15 минут қалып тұр деген сөз, негізі шын 15 минут қалып тұр деген сөзді білдірмейді. Неліктен? Себебі мынау айтып тұр, the minute hand travels 3 times as fast down to 6 as it does back up to 12. Яғни 12-ден 6-ға дейін тезірек жүреді, 6-дан 12-ге дейін азырақ жүреді. Яғни баяуырақ жүреді. Енді мысалы бізде бұл қалай істейміз бұл жерде? Мына жерде бізде мынауны x деп алайық. Мына тезірек жүргенді, тезірек мысалы ол мына дейін мысалы негізі 30 минут жүру керек қой. Шын regular clockта 30 минут жүреді 6-ға дейін Бірақ бұл жерде тезірек жүргеннен кейін біз бұны былай x деп алайық та, мына 3x деп алайық. Неліктен? Себебі мына сол жақ бізде 12-ге дейін көтерілген кезде 3 есе баяу жүреді ғой. Сондықтан 3 есе көп уақыт жүреді шын өмірде. Аяқта x уақыт болады. 3 есе баяу жүргеннен кейін мына 3 есе көбірек уақыт жүреді. Чем мына оң жақтан қарағанда. Енді бұл клок бар емес пе? Соны былай минутная стрелка мына бастап былай айналып келгенше осылай бізде 60 минут өтеді ғой. Сонда 60 бізде 3x плюс x 4x-қа тең болады. X бізде 15 минут. Сонда бізде шын өмірде шын уақытта, яғни 15 минут өткен кезде TikTok таундағы сұрақ деппін ғой. TikTok таундағы сағат тілі бізде 15 минут өткен кезде 6-ға келеді, минутная стрелка. Потом 45 минутта тұрады бұлай наяққа өтеді. Енді яғни бізде енді айтып тұр ғой, TikTok town hall clock shows quarter to the hour. Яғни 9-ға көрсетіп тұрады. Енді біз 12-ден біз есептедік, жаңа 6-ға дейін 15 минут жүреді. Потом 6-дан 12-ге дейін 45 минут жүреді. 45 минут жүреді деген сөз бізде аяқта 10 мен 11 деген сандар бар. Бізде нәрсте 9-ға дейін көрсетіп тұр ғой. 9-ға дейін бізде 45 минутта каждый 6 мен 7-ның арасы мысалы қанша минутта өтетінін есептейік. Ол бізде бұндайлар 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 не бар осындай сағаттар бар, тілдері. И осының біреуіне өткенде қанша минут өтетінін есептейік. Оны біз қалай істейміз? 45 бөлінген 6 болады да, ол 45 бөлу 6. Ол бізде 7,5. Яғни мысалы мына 6-дан regular clockта 6-дан 7-ге өткен кезде 5 минут өтеді ғой. Бірақ бұл жерде 7,5 минут өтеді. Сол, енді 7,5 минут өткен кезде, яғни 6-дан 7-ге дейін 7,5 минут өтеді, 7-ден 8-ге дейін тағы 7,5, 8-ден 9-ға дейін тағы 7,5. Енді яғни 6-дан 9-ға дейін бізде 15 минут емес, 22,5 минут өтеді. 22,5, оны жазайық. Сонда бізде 12-ден 6-ға дейін 15 минут өтті. Потом тағы 6-дан 9-ға дейін тағы 22,5 минут өтті. Яғни бұны бұлай есептемей қойса да болушы еді. Бізде жаңа ғана есіме келді. 9 бізде 6 мен 12-ның ортасында тұр ғой. Ал енді 6 мен 12-ның арасы 45 минут. Енді 45 минуттың жартысы бізде 22,5 ғой. Сонда қалған жарты жолды тағы 22,5 минутта өтеді. Сонда бізде TikTok town hall clock осы quarter to the hour көрсетіп тұрған кезде шын уақытта бізде 22 минут, 22,5 минут қалып тұрады. Неге? Осы сағатқа. Сонда бізде дұрыс жауап осы D варианты болады.